Мен Жұлдыз Қайыржан, Energy подкастта энергия, бизнес, ақша, денсаулық, қарым-қатынас, психология, жеке бренд, миссия туралы топ эксперттермен бірге ой қозғаймын. Жоқ, мен әлі дайын емеспін. Болып тұрады ондай. Энергияны қалай басқарасыз? Қатты ауыр нәрсемен бастан бұрыр әткенді. Күйімізге барлық сырымызды толық ашылып айта алмауымыз мүмкін. Кризистерге жиі түсіп тұрамыз. Машина қақ кетсе ғой, өле салсам ғой деген сондай ойлар болады. Проблема емес. Развернулась, жылап кет қалдым. Сигналдарды қабылдамаймыз ба? Сезімдерді бұқтырып тастаймыз ба? Мен өзі бұлжырап жүре беремін, да? Все. Сәлем бәріне, менің есімім Жұлдыз Қайыржан, халықаралық коучпын, бизнесмендердің, танымал тұлғалардың энергокоучымын. Бүгін сіздерге арнайы Energy подкаст ұсынғымыз келеді. Energy подкастқа бізге арнайы қонақтар шақырдық. Оның бірі Салтанат Мұрадова. Салтанат ханым, өзіңізді таныстырып жіберсеңіз, қысқаша түрде. Менің есімім Салтанат Мұрадова, мен психолог, сексолог маманымын. Инстаграмда Кербез Леди блогының авторымын. Ол блог в основном келіншектерге арналған. Жалпы қарым-қатынас туралы сөйлесеміз ол жерде. Супер, тамаша. Келесі экспертіміз ол Әсел Жұматай, сүйкімді де нәзік, жар, керемет блогер. Әсел ханым, қысқаша өзіңіз таныстырып жіберсеңіз. Иә, мен есімім Әсел, тұрмыста кондитермін, блогермін. Жалпы парақшамда торттармен и рухани тұрғыда оқырмандарыма қуантып мотивация беремін деп айта аламын. Супер, керемет. Ал ендеше біздің подкастқа сәттілік. Жақсы, ендеше подкасттағы негізгі тақырып бізде сіздердің жетістікке жетудегі нақты энергияның рөлі. Осы тақырыпты қозғағым келіп отыр, өзім энергокоуч болғандықтан. Алғашқы сұрақ. Энергия дегеніміз не? Энергия дегеніміз ол күш-қуат, ол жалпы. Менің ойымша энергия бүгін оянған адамда энергия уже бар. Себебі ол оянды, ол тірі, любой тірі адамда энергия бар, бірақ оның мөлшері маңызды шығар, және оны қолдану бағыты маңызды деп ойлаймын. Сол энергия деген жалпы өмір сүру и кез келген қалауыңды, ойларыңды іске асыру үшін бағытталған, мында концентрировать етіп, жаңа лазер сияқты олын, мындай шашыраңқы емес, бір жерге жиналған кезде сол лазер бір жерде күйдіріп тесіп шығатындай, тура сол сияқты энергияны жинап бір жерге бағыттасақ, қалаған мақсатымызға, қалаған нәрсемізге жете аламыз. Супер, жақсы. Менде дейін ба? Менің түсінімде энергия, я, ол күш-қуат. Оны ұйықтан тұрған кезде Аллаһтың бір нығметі деп ойлаймын, любой адамға беріледі, барлық адамға беріледі. И бізде оны айтады ғой, бізде энергиям жоқ, шаршап тұрмын, үйтіп тұрмын, депрессия деген сияқты, соның барлығы меніңше жаңағыдай нақты мақсаттың и күнделікті жоспардың болмауынан деп ойлаймын. А так барлығына берілетін 24 сағатта бір энергия деп ойлаймын. Все, супер. Ғылымда мұны былай айтады. Адам атомдар мен молекулалардан тұрады. Атомның 99.9% энергия дейді. 0.1% ғана ол материя екен. Ол ұсталынатын нәрсе. Сонда біз 99.9% көрінбейтін нәрседен тұрамыз. 0.1% ғана бізде мына қолдан ұсталынып тұрған. Яғни мен сіз көріп тұрсыз ғой, мына менің денемді, көзімді деген секілді. Осы 0.1% ғана. Және де айтады, адам қайтыс болғанда ол 100% материяға айналады екен, затқа айналады екен. Ал тірі тұрған кезінде молекулалар қозғалыста, вибрация бар адамды, сәйкесінше ол адам энергияға толы. Қандай адам тірі ма, все, ода энергия бар деген сөз. Жаңа сіз айтқандай, оны егер де бағыттаса, ол адамда мақсатқа жету, жетістікке жету жолы ыңғайлана түсетін болады. Ал ендеше, келесі сұрақтардың бірі ол ислам призмасы бойынша энергия ұғымына қандай түсінік бере аласыздар? Жалпы ойларыңыз қандай? Исламда энергия деп айтады ма, немесе не деп айтады оны? Жалпы жаңағы өмірді адамның тірі болуы так Аллаһтың қалауымен, Аллаһтың рұқсатымен болады. Демек, адам тірі болғанша, жаңа өлгенше, оның энергиясы 100% Аллаһтан деген сөз. И кез келген нәрсенің энергиясы да, мысалы, мына стол осы жерде тұр ма, демек, бұған да күш-қуат беріп тұрған Аллаһ. И энергия деген жалпы өмір, жалпы тіршілік, жалпы бар болу. Бар болу. Иә, бар болу.
яғни энергияның иесі Алла. Алла қалаған кезде ол энергияны алады, яғни адамды өлтіреді, или затты жоқ қылады. И сол энергияның Аллахтың қалауымен алып шығуы постоянно, және әрдайым бір хайырға, жақсылыққа жұмсау, жақсылыққа қолдану керек деп білемін, менің түсінгенімше солай. Супер. Ендеше, мынадай сұрақ туындауы мүмкін осындай сәтте. Психологияда адам туралы айтады, адамның жаны туралы айтады. Ол жерде, яғни, қандай да бір жаратушы күш туралы сөздің қозғалуы кем де кем. Осы туралы не айтасыз? Қараңыз, мен психологиядан бөлек, өзім философияны да оқыдым. Және көптеген психолог ғалымдар, олар и философтар қатарына да жатады. Және былай қарасақ, атеист бірде бір философ, бірде бір ғалым жоқ негізі. И негізі былай айтады ғой, әрине, атеизмді жазған бір маман бар, атын ұмыт қалдым. Вот нақты атеизм деген кітапты жазды, атеизм Құдай жоқ туралы дәлелдеген, прям сол сүйене алатын, міне атеист деп айтатын бір ғана философ бар. Бірақ сол кісінің жаңа несін еңбектерін разбор жасаған кезде, ол Құдай деген сөзді басқалардан ең көп қолданған адам екен, Құдай жоқ, Құдай жоқ дей беріп, жаңа Құдай деген сөзді ең көп қолданған сол кісі дейді. То есть негізі парадокс болып тұр мына жерде, Құдай жоқ, Құдай жоқ деп, Құдай деп ең көп зікір еткен сол кісі болып тұр енді былай айтқан кезде. Ал былай енді неге ғылымның өзіне келсек, әрине адамдар болды, ондай кезеңдер болды. Мысалы, адамды тек қана тұлға ретінде қарау, оны жаңа дінге араластырмау, тағы да бірдеңе, тағы да бірдеңе деп, соны былай айтсам, именно тек қана ғылыми болуын белгілі адамдардың ықпалымен болды деп ойлаймын да. Мысалы, универге оны қосу үшін оны дін қосылған нәрсе қылып жаңа қосылмайды ғой психологияны. Бірақ егер де былай қарасақ, түбірінде психология, психос деген сөз, это душа деген сөз да негізі. И логос деген наука деген сөз, яғни наука о душе дейді. А душа деген нәрсені біз ұстап көрмегенбіз, біз білмейміз, біз ол нәрсені материя емес, ол материальный емес. Және кез келген қандай да қазір бір психологты алсаң, ол жаңағы рухани нәрселерді, рухани ауру болсын, рухани жаңағы бір проблемалар болсын, оны бәрі бір түбірінде әртеуір бір ерекше тылсым күш бар екенін ескермейтін психолог жоқ деп білемін. Мен өзімнің ойымша солай да. Яғни даже қанша жерден ол өзін даже, мысалы, кейбіреулер даже нумерологпын деп айтады, бірдеңе бірдеңе деп, яғни жаңағы даже қанша жерден психологияның қандай бағытын адам ұстанса да, бәрі бір астында, соңында сенетін, бір, яғни оның атын әртүрлі қоюы мүмкін. Біреу вселенная деп жатады, біреу бірдеңе деп жатады, но по сути оның артында бірақ жаратушы бар да. И сол жалпы психологияны зерттеу, рухты зерттеу сенімсіз, яғни құдайсыз мүмкін емес деп білемін. Осы жерде мен күшті байланыс көрдім. Сіз былай айттыңыз. Психология, рухты зерттеу. Ал енді қараңыздар, бізде ислам призмасы деген тақырып қозғалды. Исламда барлығының сенімі бар, Алла тағаланы олар ұстап көрмесе де, бірақтан сезінеді, барлық психологтардың сенімі бар деп айтып жатсыз. Осы жерде бір ақпарат, нақты рух дегеніміз не? Рух, энергия. Мысалы үшін бізде қазақтарда ешқандай энергия деген сөз қолданбаған. Қандай да бір шығарманы оқитын болсақ, ешқандай энергия деген сөз жоқ ол жерде. Ол жерде рух деген сөз бар. Қазақ халқы рухты халық. Қазақ халқы аттың үстінде шапқан, батырлары қолбасшы болған, батырлары мықты болған, олар рухты халық деп бізді осылай бүкіл әлем таныған деп айтуға болады. Ал рух дегеніміз өз кезегінде сол кездегі энергия деген сөз. Яғни біз жаңағыдай бір дін тұрғысынан болсын, жан тұрғысынан болсын, жалпы психология тұрғысынан болсын, жан туралы ғылым психология тұрғысынан болсын, бізде нақты осы энергия дегенге қатысты рух. Мысалы үшін айтайық, адамда егерде жанда қалаулар өте көп, армандар өте көп, қиял ғажайып өте көп, ол егерде денесімен сол арманға сай бір нәрсе істемесе, ол не болып қалады? Яғни энергиясы толықтай жүзеге аспаған болып қалады. Энергиясын толықтай қолданбаған болып қалады деген секілді. Ал енді Айсел ханым, сіз осы ислам призмасы бойынша
жаңа айтып жатсыз ғой, руханилықты өзгелерге көрсетіп жатамын дедіңіз ба? Иә. Аха. Бөлісіп жатамын. Бөлісіп жатамын, иә. Иә. Осы тұста именно энергия тұрғысында не айтасыз? Сізде қандай ой түйілді біз салтанат ханыммен сөйлесіп жатқанда? Жалпы ислам призмасы деген ол қалай сонда? Мен ислам мысалы үшін дін тұрғысынан. Призма деген сол бір бұрышынан как будто ислам бойынша. Мысалы үшін мынау энергия деген сөз, бірақ энергия сөз психологияда өзгеше, жаңағыдай өздерінің түрлі концепцияларын айтып жатады. Ал именно исламда, мұсылмандарда энергияны қалай түсіндіреді деп айтып жатқаным ғой. Энергияны Аллахты еске алу арқылы деп ойлаймын. Супер. Аха, мен жалпы өзім жалатынды қазір білмеймін, адамдарға өте қиын деп ойлаймын, жаңағы қабылдау қиын деп ойлаймын, жаңағы қиындатып түсіндіргенше. Мен ешқандай да ұстаз емеспін, және ислами білімім жоқ, но просто мұсылман ретінде, пенде ретінде аудиторияма жауапты ма, қанша адам болғаннан кейін мен ол кісілерге жауапты болғандықтан мен міндетті түрде осылай алланы таныту мен бір міндетім деп ойлаймын. Кішкене белгісі болсын, ойбай намаз оқу парыз, орамал парыз деп олай емес, бірақ осындай рухани видеолар арқылы элементарно ата ананы сыйлау, күйеуіңмен қарым-қатынас деген сияқты, оның разылығы деген сияқты кішкене нюанстарымен былай енді қарап тұрсаң лайф өмір көрсетесің ғой инстаграмда жаңа, бірақ на самом деле шындығында оның түпкі түбінде Аллахты таныту жатады шын ниетінде, бірақ соны былай жеңіл түсіндірген дұрыс деп ойлаймын. Все, супер. Яғни сіз өзіңіздің лайфстайлыңыз арқылы, кеңестеріңіз арқылы не істеп жатырсыз, соны өзгерге айту арқылы руханиятты, не руханият, а рухты, энергияны қалай жұмсау керек екенін көрсетіп жатасыз, иә? Супер. Ал енді мынадай сұрақ, бір сұрақ қатты болғанымен, бірақтан бұған еркін жауап беруге тырысыңыздар. Сіз өз өміріңізде энергияны қалай басқарасыз? Энергияңызды қалай басқарасыз? Выгоранияға түсіп кететін кездер болады ма? Осы жайлы айтсаң, Салтанат ханым. Психологтарда выгорания түсе ма деп айтады ғой адамдар ше. Иә. Болады. Бұл жерде бір нәрсе айтып кетейінші. Мысалы үшін психолог, коуч десе адамдардың барлығы оны идеальный деп ойлаған. Имам күнә жасамайды, психологтар травмасыз, бәрі керемет. Мысалы үшін мен өзім жаңағыдай клиенттер келеді ғой, сол кезде айтамын, егер де сізге бір психолог немесе қандай да бір коуч, я проработанная, я прокачанная деп солай мақтанатын болса, я все, я такая всякая деп айтатын болса, осымен аяқтадым деп, оны бармаңыз деп айтамын мен оған. Неге? Потому что адам өмір бойында проработка жасап жүреді. Ол қандай психолог болсын, коуч болсын, былайша айтқан кезінде андай бір қатты бір нәрсе етіп көріп алады ғой. Иә, и есейген сайын жаңа нәрселер ашылады ғой өмірімізде, жаңа опыт ашылады. Соған сол нәрсені түсіне алмай кететініміз бар. Мысалы, психологияда оны кризис деп атайды. Яғни бұрынғы әдістер жүрмейді, ал жаңадан қалай әрекет ету керектігін білмейміз. И вот сол кезде жаңа выгорание, кризис деп соны айтамын. Ну, лично мен өзім солай түсінемін. Сол кризистерге жиі түсіп тұрамыз. Болып тұрады ондай. И мен оны дамудың бір кезеңі деп білем. Себебі сол кризистің ішінде былай рухани қиналған кезде жаңа бір нәрсе ашылады, жаңа бір жол ашылады. И сол жолмен қайттан жүре бастаймыз. Пока до следующего кризиса дейді ғой. То есть келесі түсіне алмай қалатын бір тупикке кіріп келгенше и қайттан ары қарай. То есть вот так вот поэтапно деймін. Солай-солай этаппен жүреміз. Дәл сіздің өміріңіздегі жетістікке жетудегі энергияны қаншалықты басқарасыз? Осы жерде мысалы үшін сізде кризис деп айттыңыз. Сіздегі кризис, егер де энергия болса, сіз даму жолын таңдайсыз. Примерно, да? Ал егер де сізде салыстырмалы түрде энергия аз болып, выгоранияда жүрсеңіз, уже жоқ, мен әлі дайын емеспін деген секілді, мына оң жақтағы есікті жауып қоясыз. Былайша айтқан кезінде. Иә. Осындай бір жағдайлар, соңғы сіз шешкен жағдай. Сізде екі выбор болды. Энергияңыз көп болғаннан ол мәселенің жаңағыдай шешіп, әрі қарай өттіңіз, немесе энергияның аздығынан төменге түсіп қалдыңыз. Ана жаңа оң жақтағы есікті жауып қойдыңыз деген секілді ситуация болды ма? Баяндап беріңізші бізге. Толығырақ түсінікті болу үшін өзгелерге. Қараңыз, Құрманғазы деген ұстаз бар, сол кісінің сабақтарына қатысып, мен мына нәрсені нақты миыма құйып түсініп алдым, нәтиже алладан. Бізден тек қана әрекет,
Ал ары қарай соңында аяғында не болатыны, ол уже 100% Аллаға сеніммен, Алланың қалауымен ғана болады. И көп жағдайда менің істеген іс-әрекеттерім нәтижемнен негізі аз. То есть, яғни мен ойлағаннан да көп нәтиже алудамын. Неге? Себебі я научилась расслабляться. Яғни нәтижені көздемей, в основном жаңа жолды, кайфовый жолды таңдауға тырсам. Яғни вот сондай кезеңдер негізі, ну, практически ондай жағдайлар почти күнде болады деп айта аламын. Күнде болады, себебі мысалы қандай да бір, ну, любой даже мысалы баланы бүгін продленкаға апарайын ба, апармайын ба, мен күтіп алайын ба, папасы күтіп алсын ба деген сияқты әрдайым всегда бір сұрақтар шығып тұрады ғой алдымызда. И соны шешу барысында арасында жаңағы болып тұрады, не то что қателесіп, а вот сондай басқаша шешім қабылдап қалып, сосын енді пенделікпен көп нәрселерді дұрыс істемей қоятын кездеріміз болады. Ол кезде, конечно, вот сол выгорание сол кезде болады, когда өзіңе көп алып қойып, сосын мысалы көп нәрсе күтіп қойып, или мен жасадым ғой, нәтижесі қайда деп күтіп қалған кездер болады. Қанша оны былай сөзбен айтқаныңмен істе оны жасау негізі қиын. И қанша түсінсең де ситуация әртүрлі болғандықтан ол жаңағы түсіне алмай қаласың, осы жерде де былай істеу керек еді дегенді, мысалы постоянно солай істеп келесің, мысалы бір ситуацияда, ал басқаша сол ситуация уже басқа жағына шығып келсе, уже ол жерде түсіне алмай қаласың қайсысы дұрыс екен. И вот сол кезде барып бір қателесетінің болады, сосын одан кейін мына жерде де бүйтеді екенбіз ғой деп сөйтіп жаңа түсініп ары қарай алып кете беретін кездер негізі жиі болады, күнде болады деп айта аламын. Супер. Енді мына жерде сезімге байланысты. Осы кезде сезімнің күйі қалай болады? Сіз нәтижеге жетем, нәтиже деп кеттіңіз. Немесе сіз Аллаға тапсырдыңыз да, жаңағыдай өз нәтижеңізге жеттіңіз. Алла сізге артығымен берді. Осы кезде сезімнің күйі қалай болады? Ашып айтып беріңізші осыны. Жаңағы біріншісінде, когда сен нәтижені өзіңе алып аласың ғой, сол кезде сен барлық нәрсені ескеруге тура келеді. Яғни, мысалы, мен нәтижесін, допустим, қонақ күтетін болсам, той жасайтын болсам, мен ең жақсы тамада, ең жақсы жаңағы қонақтардың бәрін шақырып, ең жақсы ресторан таңдадым, ең керемет барлық менен адам ретінде, тұлға ретінде, тойдың организаторы ретінде менен не керек болса, мен бәрін жасадым. Бірақ тойдың в итоге нәтижесі қандай болды? Енді Құдай сақтасын, бір ата қайтыс болды тойдың үстінде, иә? Ол кезде уже тойдың бүкіл все тарайды. Ешкім адам қайтқан жерден тойлау отырмайды ары қарай, иә? Яғни нәтиже той сенің ойыңдағыдай болмады. Не үшін? Себебі сенің қолыңда болмаған бір жағдай шықты да, и в итоге той развалился, да, по сути. Хотя все было самое дорогое, самое крутое, самое классное. И все условия были для этого созданы, да. Егерде, мысалы, был адам, напрягаться етіп жасыса, осы тойды, да. Вот, мен қырылып тұрып, ана тамадан шақырдым. Мен вот таласып тұрып, мына ресторанда қымбатынан орын алып алдым. Мен бүкіл адамдарды былай әкелім, Астанадан халықтарға бүкіл билетін сатып әперім деп, бүйтіп тырысып жүріп, жаңаға тырысып тұрып жасаса, ол адамның тойы в тот момент развал болған кезде, ол бірден депрессияға өтіп кетуі мүмкін. Себебі ол до такой степени бәрі менен, яғни ол кінә сезімі бар, ашу сезімі бар, ол жерде сезімдер, неше түрлі негативный сезімдер, яғни проживать етілуі қиындау сезімдер оянып, жаңағы неше түрлі халге түсуі мүмкін адам. Депрессия болсын, ашу болсын, там ешкімен сөйлеспей, бәріне ренжіп, бәріме ұрсып, жаңа тіпті ана ата не үшін өліп қалды дегенге дейін әкеліп, претензияға дейін әкелуі мүмкін. Ал егер де тура осы тойды тура осылай, бірақ расслабленно жасаған кезде, егер де даже сондай бір қиын жағдай болғаның өзінде, адам енді қайтеміз, енді мен жасадым, жеңіл қабылдайды ол нәрсені. И сосын ешкімге ашуы жоқ, ешкімге реніші жоқ. Мысалы, нәсіп енді осылай болу керек екен. Қайырлысы. Осылай болу керек екен. Енді, мысалы, мына, допустим, может даже сол жаңағы тойдың үстінде болып отқан, давай тамақтарды ана атаның үйіне апарайық, жаңағы көмек болсын бірдеңе деген сияқты, то есть еще лучше вариантын таңдап, ана жерде бүйтіп бәрі жаңағы бір адамның контролінің астында болғасын, ана адам потеря болып депрессияға кеткеннен кейін мына нәрсе бәрі бүйтіп былжырап қалады, сосын одан кейін анау қайда еді, кім жауапты еді, кім әкелмедіңдер ма, мынау жоғалып кетті деген сияқты шашыраңқы болған нәрсе. Тут наоборот, адам өзін жинақы ұстай алған кезде барлық нәрсені дұрыс бағытқа басқаша қылып, то есть еще лучше вариант
уақытымен өзгеріп кетуі мүмкін еді, мысалы бұл жерде. Примерно солай. Әсел ханым, осы жайда сіз не айтасыз? Нақты өзіңіздің жетістікке жетуіңіздегі энергияны қаншалықты басқара аласыз, қаншалықты басқара алмайсыз? Негізі мен бұрын вообще айтады ғой, энергия күш қуат деп, бірақ мен осы 2022-де ше кешегіде мен қатты мән бермедім. Ой, бір нәрсе айтып өтейінші. 2022 жылы энергия жылы болды. Почти барлық адам энергия, энергия деп. Иә, мен соның ішінде түсінбей жүрдім. Ол не сөз деп, вообще не сен, бірақ осы жылдан бастап, осы білмеймін, осы жаңа жыл маған кәдімгідей осы энергия, уақытты үнемдеу, энергияны күніге пландап жоспарлау деген нәрселерді менің басыма кәдімгідей отырды. Мен жалпы энергияны айтасыз ғой, қалай басқарасыз деп, мен оны жаңағыдай жоспармен басқарам. Яғни мен бір айға, және жылдық планым бар, мен бөлек мақсатым бар, и оны мен айларға бөлемін. Мысалы, январдың айына мен осындай деп пландар қоямын, и оны төрт аптаға, апта сайын бөліп тастаймын. Все, супер. Ал енді, Әсел ханым, мен сізге мынадай сұрақ қойғым келіп отыр. Қайдан таптыңыз жалпы осындай тәттілермен айналысуды? Мен негізі мектеп кезінен қызығам жасап. Енді біздің ондай енді біздің жаңағыдай қайта-қайта торт жасайтындай біздің бір жағдайымыз қатты болған жоқ отбасында, бірақ мен қызығып жүрдім. Тұрмысқа шыққаннан кейін 2017 жылдан бастап мен уже жолдасым өзі маған көмектесті, жаңағы мастер-класстар алып беріп, солай-солай мен өзімнің қатты қызықтым. Қазір мойындаймын, ондай қатты қызықпаймын. Енді 5 жылда, 6 жылда ол бәрі басылады деп ойлаймын, бірақ сол кездегі менің жұрт маған өзіме торты қатты өтпеді, дәмі болсын, басқа несін, ана адамдар болады ғой, өзің жеген, өзің пісірген, өзі жей алмайтын кісілер, мен сондаймын да. И мен жақындарымның, жолдасымның эмоциясын, вот эмоция үшін маған кәдімгідей сол қатты маған мотивация болды, бірім ләзатсылап қайта-қайта еще жасай бергім келді. Сол 2017-ден, яғни көп қыз келіншектердің жалпы темасы тұрмыс құрғаннан кейін басталады ғой, өз-өзін табу, декретте деген сияқты. Мен де солай тұрмысқа шыққаннан бастап не пісіремін, не істеймін деп, солай басында футблогер болдым 2-3 жылдай. Содан кейін мен уже толықтай кондитерлік саласына өткенмін. Қалай ойлайсыз, неге дәл сол 2017 жылы сіз секілді кәсіп етіп алған тортты адамда даму аз болды да, яғни сіз секілді бүгін күнде танымал емес, ал сіз танымал болып кеттіңіз? Неге сіздің кәсібіңіз жүріп кетті? Неге сіздің аудиториямен байланысыңыз жақсы? Қалай ойлайсыз? Білмеймін, енді ол Аллахтың подаркасы шығар маған, потому что это не каждому дано, шынымен де ол үлкен нығмет. Үлкен, мен кете жылаймын ғой, Аллахым маған осыншама жан ашыр. Сынандай болады екен, адамның аудиториясы қандай, сондай мысыз қаттысыз ғой кішкене, и сіздің оқырмандарыңыз солай дейсіз. Мен оқырмандарым сондай нәзік, жылақ қалатын сондай сияқты, короче. Подобное. Сондай сияқты да. Сонымен кәдімгі жылаймын да, қалай ол Аллах тағаланың нығметі маған сондай олардың назарын салып қойды. Мені жақсы көреді, мені сыйлайды, маған поддержка беруге дайын. Мен айта алмаймын, осындай жетістігімнен мен осы күнге жеттім деп айта алмаймын. Бар шығар, но оның барлығы білмеймін, жолдасымның қолдауы, ата анамның қолдауы, ата енемнің қолдауы, мүлде қарсы болмауы кісілердің, и бәрінде де болады ғой, жаңағы жолдасы давай давай дейді, ата анасы поддержка береді, бірақ оны не получается. Ойлаймын, Аллахтың бір несі шығар деп, нығметі шығар. Алла тағала адам жаратылған кезінде оған аманат етіп бізге дене сана жанды берді. Ал осы дене сана жанды дұрыс қолдана алған адамдарда көбінесе жетістікке жетуі оңай болады. Мысалы үшін сіз жаңағы, менің ойымша, мен түрлі адамдармен коучинг жасаймын, сонда өте көп адам сүйікті ісін тапқан кезінде ол атады. Қазіргі сөзбен айтқанда ол атады. Ахват күшті, оның жаңағыдай аудиториясы көп, клиенттері көп, от души жасайды. Сіз айттыңыз, маған өзгелердің эмоциясы ұнады. Сізге ол былайша айтқанда энергообмен. Разылық деп айтады ғой дінде. Алайда бұл энергообмен. Алмастыңыз. Сіз әдемі торт жасадыңыз, өзіңіз қалап, и кейін сізге оны адамдар құнсыздандырып, төмендетіп жасаған жоқ. Неге? Себебі бірінші, сіз оны от души жасадыңыз. Сіз өзіңізді жақсы көрдіңіз, істеген тортыңыз, дәмді затыңыз өзгеге ұнады, және де өзге жан да сізге энергиямен молодец, күшті, дәмді болыпты, тәтті болыпты деп айтты, сәйкесінше не болды? Энергия обмен, айналып тұр энергия. Энергия всегда қозғалыста болу керек.
Қозғалыста болған кезінде ғана ол біртін келе байытап, жаңа деңгейге шыға береді. Андай айтады ғой, типа, бірақ мен бір нәрсе айтқым келеді да, жаңа қалай жетіп жатсың, бұл жетістікке жетіп жатсың ғой. Ең бірінші мақсат шынымен де іштегі махаббатпен болу керек деп ойлаймын. Ол кезде 18-де болдым, Алла разылығы үшін деген менде болған түсінік болған жоқ та. Вот іштегі махаббатпен адыши, так осыны анаға сатсам, осына теңге пайда сатсам, ақша табамын деген ақша ондай болған жоқ та. Ішкі ниетке байланысты деп ойлаймын. Кімде кім, мысалы, сіз салдатқа айтып жатыр ғой, мен өзім жақсы көремін деген сияқты да. Сол сияқты, егер де түпкі мақсат мен ақша табам болса, ол әрине выгорать етіп, ар жағында депрессия болып, ол, ну, енді мысалы, мен жақсы көремін тұрып пісірген, дұрыс шықпаса да қуанам, а, ана жер дұрыс шықпады, зачем былай айтуым керек деп, мен уже минусы да жақсы көремін, плюсы да жақсы көремін, да? Сіз мына торт онша шықпай қалса, болады ондай адамдарда. Мына торт онша шықпай қалды ма, сіз келесім жасауға асығып тұрасыз. Разница. Ал жаңағыдай тек қана результат үшін жасаған адам не істейді? Так, менде расход. Все. Менікі емес, менікі емес, но расход, ана мынау жақыным қолдауы болмайды, содан кейін жажырда қалып кетеді деп ойлаймын мен. Оның үстіне басқалардан жаңа жақынымның қолдауы болмады, мынанікі болмады деген секілді сылтаулар көбейе береді. Когда адам напрягаться етіп жасаған кезінде. Сіз қаншалықты өзіңіздің сүйіктісіңізбен айналысасыз? Мен қазір бізді ойлап көрсем, оказывается, я всю жизнь только этим и занималась, но бесплатно. Подружкаларының бәріне мен бесплатная психологиня бол, бәрін тыңдап, түнгі үш демейм, бес демейм. Мен, оказывается, мынандай екен ғой, жаңа сүйікті емес, және сүйікті ісіңнің жасаған кезде разницасы, мысалы, сүйікті емес ісім, мысалы, мен онша жаңағы торт пісіргенді ұнатпаймын. Егер мен торт пісірсем, мен жаман шаршап, бүкіл ана бәріне айқайлап, кухнядан шығыңдар. Ну-ну-ну, короче, бір тортты пісірем деп 45 посуданың бір шын шығарып, короче, сөйтіп соңында нерві болып, ана торт соңында қисайып қалады, сосын не түрі де жоқ, ну, дәм пайдет болады, сөйтіп, короче, мен өйтіп не алғанша, жасағанша, осы сатып алған маған артық негізі. А вот, мысалы, мен қыздарымен түнімен сөйлесіп шығып, таңертең кәкіштік емтиханға барып, бес алып, спокойно келіп, даже шаршамай бүкіл ісімді тындыра беретін. Яғни, маған адамдармен сөйлесу, оларға какой-то рухани поддержка беру, кейде ақыл айту, в тот момент білмеді қой, ақыл айтуға болмайтын, но, типа, ақыл сияқты бөлісіп, енді сондай нәрселермен рухани адамдармен сөйлескен, маған көп, наоборот, энергия беретін, күш беретін. То есть, мен психологиялық адамдармен жұмыс істеген кезде шаршадым деп өзімді айта алмаймын. Мен наоборот такая заряженная выхожу, и одан кейін там, то есть, ты представляешь, там такой инсайт пришел, человек вот так вот, оказывается, мы в шоке были, деп, иногда жаңағы сол жолдасымен сөйтіп обсуждать етіп, сөйтіп еще более андай возбужденная, еще более такая вот энергичная болып шығамын, да, и сол шыққаннан кейін еще оны аудиторияға бөлісіп жатамын, қыздар, оказывается, былай екен, былай екен деп инсайттармен. И түсінгенім сол. Ал былай, мысалы, сол всю жизнь қыздармен сөйтіп көмектесіп сөйтіп жүргенім болды. Шын айтсам, болды ол сізге. Ол, опыт болды. Одан кейін менің бүкіл оқуым осы психологияға қатысты екен. Бастауыш маманы, одан кейін магистр гуманитарных наук, тағы да мен барлық сабақтарым басынан психологияға қатысты екен. Соның ар жақ бер жақ бағыттары. Одан кейін мен бастауыш сыныптың мұғалімі болдым. Яғни ол жерде де балалармен ұстаз ретінде емес, психолог ретінде көбірек жұмыс істеппін. Мен қазір анализ жасап көрсем, менің балаларым именно андай неше түрлі нервный, сондай не еще орыс сыныбы едім менде, оларда басынан андай қатты активный сондай балалар болады да, үйде көп қысым көретін кейбір жерлерде. И сол менің класымда балалар кейін уже өйтіп жайлы болып, бүйтіп күшті болып, андай ішіндегі несін ашып, потенциалын ашып, әр баладан бір нәрсе көріп, то есть бәрін штамповать етіп емес, бәрін бір олимпиада математика, значит, ақылды деген сияқты емес, біреуін биші қылып, біреуін әнші қылып, біреуін бірдеңе қылып, ішіндегі барлық жаңағы нелерін ашып, сөйтіп в основном как психолог жұмыс істеппін мен. Сол балаларының жетістігі сол менің психологический приемдарымнан болды деп білемін, соны қолданғанын, яғни сол қабілетті қолданғанын. И шын айтсам, именно психология жолына мені поток алып шықты деп айта аламын. Яғни человеческие, мысалы, мен өзім қыздармен келіп
ындай касса масса бірдеңе ойнаймыз ғой, сөйтіп жиналыста отырыстарда өстіп қыздарға жаңа сөз бермеймін ғой, та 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 ақыл айтып керемет болып отырамын. Сосын жаңа қыздар өйтіп қарап салды, күшті айтасың ғой, сенімен кездесу үшін келеміз, давай сен блог аш та біз сенің блогыңды таратамыз. Жетістік деген успеть дейді ғой, успех деген сөз успеть дейді да. То есть возможно тут имеется в виду успеть принять вовремя то, что к тебе приходит. Ол ақыл болсын біреуден келген, ол ұсыныс болсын, ол в какой-то момент бір жақтан естіп қалған бір әңгіме болсын, то есть соның бәрін естіп, негізі барлық жерде все ответы в пространстве вокруг нас дейді ғой. Аллах тағала жан жақтан бәрімізге сайрап тұрады. Бұрындары мен оны естімейтінмін, ал қазір знактарды қабылдай алмайтынмын, түсіне алмайтынмын. И қатып қалған бір привычкамен ғана жүретінмін да. Ал кейін уже сөйтіп гибкий бола бастаған сайын неше түрлі нәрселерін естимін, сосын біреу былай дейді, біреу былай дейді, соның арқасында әртеуір бүйтіп келе жатырмыз. Былай тоже прям былай айтқанда өзіңіздің сүйікті ісіңізді таптыңыз, оған дейін бірақ басқа мамандықтарда жұмыс жасадыңыз ба? Иә, басқа мамандықтарда жасадым. Сол айтып отырмын ғой, мұғалім болдым, ұстаз болдым, бірақ барлық жерде именно психологиялық тұрғыдан көбірек не көмегім сол жақтан көбірек тиіпті, чем былай білім бергеннен гөрі психологиялық состояние бергеннен берген. Адамда жанын сезінесіз. Енді мысал үшін сүйікті істің бұл жерде неге сұрақ қойылды? Себебі адам сүйікті ісімен айналысқан кезінде одай энергиясы әрқашан потокта болады. Жаңа сіз айтып жатқан жан жақтан ұсыныстар келеді, мен оған жоқ демеймін. Егер сіз жоқ десеңіз, ол кезде уже напряжение, энергия уже жабылды деген сөз. Сол сияқты жаңағыдай алғыс айтты адамдар, сәйкесінше сіз де уже ары қарай онша емес болып қалды ма, бірақ сіз оған сүйікті ісіңіз болғандықтан, қалағандықтан ішкі жүрек қалап тұр, жан қалап тұр, сәйкесінше екіншісін жасауға күштірек жасауға асығып тұрдыңыз деген секілді. Супер. Енді өздеріңіздің өмірлеріңізде болған прям выгоранияға түскен сәттер. Да. Прям есте қалатын, сізге сабақ болған. Сіздің айта берейін десе. Прям өзгелерге сабақ бола алатын. Себебі подкастта түрлі адамдар көреді. Барлығы жаңағыдай барлығымызда выгорание болады. Вот именно қатты выгорание болған кез. Және де сіз одан қалай шықтыңыз? Мынандай болды. Негізі тұрмысқа дейін енді андай өзінше болып крутая жүрген кездеріміз біраз сондай болды, и тұрмыста уже барлықтарымыздың андай травмаларымыз ашылады ғой негізі. Вот как только ты становишься женой, у тебя одни травмы открываются, как только ты становишься матерью, у тебя другие травмы открываются. И сөйтіп жаңа травмаларымыз тұрмыстан кейін ашыла бастады. И мен бірінші қызымды босанғасын 3 айлық кезінде менің күйеуім жұмыста ол стройкада істейтін, стройкада құлап 5 омыртқасын сындырды. И ол сөйтіп төсек тартып жатып қалды, оған бір жыл жұмыс істеуге болмайды, 3 ай жату керек, одан кейін корсетпен жүру керек деп сөйтіп жаңағы ұсыныстар жасалынды. И уже мәжбүр балам, ол сол кезде кішкентай қызым, үлкен қызым 3 айлық, 3 ай қызыммен бірге сол күйеуімді бақтым деп айтсам болады, қарап бүйтіп как кішкентай бала сияқты. Одан кейін күйеуім аяққа тұрып кішкене өзі жүре алғасын, но ол балаға қарай алмайтын, и бізге негізі оның жұмысынан көмектесіп тұрды, айлық беріп тұрды, сол үшін ақшадан қатты қысылмадық. Бірақ рухани маған өте қиын болды, потому что у меня у самой вообще послеродовая депрессияның үстіне осы нәрсе түсті да. И мен қазір ойлап тұрсам, аллах тағала мен негізі бүйтіп көп нәрсені бағанағыдай в потоке беріп тұрған екенді мен көрмеппін ол нәрсені. И сөйтіп жаңа қатты көрмей тұрған сәттерде қатты ауыр нәрсемен бастан бұрыр еткен да, то есть смотри сюда деген сияқты, қарамадың деген бір шапалақ болған сияқты. И в тот момент мен ойладым, енді күйеуімнің пока бір жыл әлі ол жұмыс істей алмайды, енді не істейміз деп өзіме алып алдым бүкіл жауапкершілікті. И жұмысқа шықтым, вот сол кезде мен бастауыш сынып маманы болдым неғылып. И жаңа жұмыстан келемін ғой, вроде бы жұмысым жақсы көремін, вроде бы балаларды жақсы көремін, но үйге төрт аяқтап қайтатынмын, потому что балалар жаман шаршатады. Білмеймін, мына жерде бастауыш сынып мұғалімдері бар болса өтірік айтқызбайды, жалпы мұғалімділік ол өте қиын, мынандай энергия затыратын жұмыс негізі. Себебі постоянно 30 баламен, 15 баламен, қанша бала болса да баламен жалпы жұмыс істеу қиын. Олардың энергиясы басқаша болады да. Вот и сөйтіп жүрген кезде біраз нәрсені өзіме үстіме артып алып, сөйтіп екіншісін көтеріп қойдым, екінші қызымды. И жаңағы күйеуім де как раз тот такой переломный момент болып жатты, и ол аяқ
офисқа тұрып жүрсе де, мен енді отырып қолмен жұмыс істейтін жұмыс керек маған, потому что уже было физически ему тяжело. И ол да оқуға түсті да, оқуын аяқтамаған еді, сол академын тоқтатып, қайттан возобновил оқуын. То есть он студент, я магистратура студент, у нас второй ребенок, біз енемен тұрамыз. По сути, ененің пенсиясына қарап, яғни өмір сүрген кезіміз, бір вообще негізі өте қиын сәт. И жаңағы вот сейчас я хочу сказать, я беременная, на 7-8 месяце я подрабатываю там в одном месте, и мен сол жерге жұмысқа жаяу барам, пәленбай километр, ондай 8 айлық қарным мен жаяу барам, жаяу келем, и со кезде бір күн жаман, прям алма жегім кеп кетті. Бардым, қасымда мен дата көсем 80 теңгем жоқ қой жаңа, әр бер неғылуға жүруге. Сөйтіп бардым да, мына алма қанша тұратқен деп сұрап көрдім. Сөйтіп бір жігіт алтты, алман тартты, бір алман тартты, 50 теңге болып шықты. И мен просто қарадым да, развернулась, жылап кет қалдым, короче. Потому что даже бір жеріп болған бір алмаға ақшаң жоқ, короче. И сол кезде, вот сол сәтте мен өзіме нандай не қойдым. Так не пойдет. Да, так не пойдет. То есть ты даже беременная, внутри ребенку ты не можешь дать одно яблоко, которое ребенок захотел. И содан кейін мен өзім не алдым. Так, барлық нәрсе, короче, былай тұрсын. Мой муж, он взрослый мужчина, он справится, енешка справится, я должна справляться сама с собой сначала. То есть мен соларға бітіп, андай қамқор болып, соларды ойлап, бітіп, андай даже бізде қазақтар андай ғой, тойға барса, типа, үлкен кісілерін анша апару керек, кішілерін анша апару керек. То есть мен даже сол жаңа енемнің сол апару керек ақшасына дейін тауып дайындап қоятын кездерім болатын да. Қарыздансам да, өйтсем де, бүйтсем де, жаңағыдай на 8 месте жұмысқа шықсам да деген сияқты. И содан кейін мен бәрін бүйтіп ысырып қойдым да. И айттым, все, я теперь все деньги буду тратить только на себя. И я понимала, что у меня психологически очень много проблем. И мен соған қатысты курстар, терапия сол нәрсені сатып алдым да. Әрине ол кезде жаман қарсылық болды айналамдан. Типа, ақша қайда, не үшін өйтіп атсын, мен өзім тапқан кішігірім бір 40 мың ба сондай ақшам болатын. Типа, соған қарап қалып бәрі өзінше, типа, неғып әкем есін үйге деген сияқты қарсылықтар болды. Но в тот момент я понимала, сол 50 теңге алма маған қатты жаман не болды, толчок болды. Ал, инструмент ретінде сіз курсы қолдандыңыз? Инструмент ретінде курс и психологияны қолдандым, я. Супер, хорошо. Әхел ханым, сізде ше? Негізі, мен негізі жалпы білмеймін өзім көп, жаңа көп депрессияға түстірем, но одан тез шығып кетемін. Мен айтпаймын, жаңа тұрмысқа шыққан кезім маған қиын болды, ақшадан қиналу ондай ешерте болған жоқ менде. Менде болды осы, ана болады ғой, инстаграмда уже сен уже 5 жылдан 6 жылға таяп кетті мен осын жүріп кеткеніме, и менде уже содан выгореть кетемін, шаршап кетемін, бәрін қойып тастап, парақшаны жауып тастап, просто үйде 3 баланың анасы болып, әйел болып сөйтіп кейде бір не істеп кеткім келеді да. Жасайсыз ба оны? Жасаймын, бірақ уақыт болмай кетеді. И жан жақта болған кезде үйдің тірлігі бар, тамақ бар, бала тәрбиесі бар, инстаграм жүргізу бар, сен оқырмандарға жаңағы шәкірттеріңе сен торт үйрету керексің, оларға мотивация беру керексің. И сол кезде мен өзім шашылып қалдым да. Ол біріншіден жаңағыдай энергиямның өзімнің басқара алмауымның кесірінен, екіншіден жаңағыдай яғни қайтсам болады. Қазір мен түсіндім, жаңағыдай балаларыма қарайтын адам бар, үй тұрғызатын адам бар. Бұл сәттен маған шығуыма негізі сырттан бір адам керек. Мен өзім жаңа сіз сияқты все так мен өзімді қолға аламын дейтін емес, мен өзім былжырап жүре беремін да. А маған именно давай Әсел бүйтек сөйтек, маған поддержка беретін ол менің күйеуім. Осы соңғы менде выгорание болған кез ол прям қатты болды. Бір ай ма, бір жарым ай ма, ешнәрсе қызық емес, ешкім вот бүкіл қазір Әсел есентай мұға кірді, қалағанды алыс жетсе де маған ешнәрсе қызық емес, өмір қызық болмай кетті да. И болды прям ана машина қағып кетті сау ғой, өле салсам ғой деген сондай ойлар болады, бірақ білмеймін ол не үшін деген сияқты. Бірақ сол кезде маған ең үлкен жанымда психолог сияқты, оны психологқа бердің кезде ақшам да жоқ қой, мен бара салайын десем сондай момент болды. Маған жолдасым көмектесті, давай Әсел алланың үйіне барайық, омбарға барайық деп. Солай біз мен өзімді жұбаттым. Бұрын ойлайтын тұғым типа все, мен біттім, өмірден түңілдім деген сияқты, бірақ менде іштей бір тірек болды. Жаңа салтанат ханым айтып жатыр ғой,
адамда жаңағыдай ол выгорание тең өсу даму деген сияқты. Менде олай маған солай жұбатты да жолдасым. Жұбатқанда сол как она есть факт айтты да, Әсел, сенде бұл рост, сенде жаңа деңгей, сенің ортаңа, сенің жалпы любой нәрсеге сенде Құдай қаласа жаңа деңгей болады, Аллах тағала сен соған дайындап жатыр деген сияқты маған үлкен қолдау білдірген болатын. Солай мен выгорание болған кезде мен барынша Аллахқа жақын болуға тырысамын, яғни өз-өзімен қалып соны проживать етіп уақыт бөліп деген сияқты. Солай а так вот определенно міне осы сәттен мен қатты выгорать етіп кеттім, осыдан деп кеттім деген сияқты менде ондай бір қат конкретно бір факт нәрселер жоқ менде. Хорошо, күйеуіңіз қаншалықты поддержка жасайды қазіргі өміріңізде? Өте көп. 100% деп алатын болсақ соның қанша пайызы? Білмеймін енді, 80% шығар. Всегда мені любой қазір енді өте бір андай қайтсам болады. Мен бұл жолдасым екеуміздегі ара қатынасы, мен кез келген мұсылман қыз келіншектерге мен бұны сыйлап тілейтін едім, потому что реально бізде әрине бас түсінбеушілік болды, жаңа айтып жатыр ғой, үйленгеннен кейін травмалар пайда болады жаңағыдай бала туғаннан кейін, одан бөлек түсінбеушіліктер, неге андай, неге мынандай, ол оның барлығы болды. Бірақ қазір аллаға шүкір осы 6 жыл болды ғой, иә, біздің 7 жыл ма, 6 жыл. Алты жыл инстаграмыңыздан көрдім. Иә, 6 жыл. 6 жылда вот аллаға шүкір осы соңғы 1 жылда жақсы нәтижелер бар и кәдімгідей қабылдай аламын оның несін, поддержкасын деген. Поддержкасын қабылдай аласыз. Супер. Енді осы жерде мен айтқым келіп отырғаны, жалпы қандай да бір адам выгоранияға түссе бірінші орында мен оларға мынадай кеңес берер едім. Выгоранияның түбін, мысалы үшін, менде стресс болып жатыр, выгорание болып жатыр дедіңіз, выгоранияны тоже проживать ету керек деп айтады адамдар. Сіз айттыңыз ғой жаңа, выгорание болды, бұл кісіде де выгорание болды, бірақ бір уақыт болды толчок. А если сіз выгоранияны қабылдамайтын болсаңыз, так менде бәрі күшті дей беретін болса адамдар, онда ода әр қарай өмір одан бетер төменге түсе береді. Неге? Себебі ол признать еткен жоқ әлі өзінің выгорание. Иә. Выгоранияны қабылдау и онымен уже қабылдап болғаннан кейін барып уже жұмыс жүреді. Все, так толчоктар шыға бастайды уже. Мыштыққан кезінде. А оған дейін, мысалы үшін дәл қазір Салтанат ханым айтқан мысалында, бұл кісі алмаға алатын 50 теңгесі болмаған кезінде уже түсінді. Так. То есть я до этого мойнамай жүрдім ғой. Да, вот, да, я думала, я справлюсь, мне надо справляться деп жүрдім. Мен күштімін, мен жасай алам, мен істей алам деген сезім болды. Ал ол кезінде, адамда былай шыққан кезінде төменге түсіп жатыр насамын деген. Былай айтамыз ғой, адам не өседі, не өшеді. Кейбір адамдар маған келеді, так, менің Жұлдыз ханым, менің бизнесімді масштабтағым келеді, что-то қазір тоқтап тұрған сияқтымын деп айтады. Адам тоқтамайды, біз тіршілік иесіміз бе, біз не өсеміз, не өшеміз. Екеуінің біреуінде боламыз. Ал выгоранияны сіз қабылдамаймын, жоқ, менде күшті дейтін болсаңыз, на самом деле сізде мынандай күшті болып жатыр. Душада, потому что душа күйзелісті емес. Жаңағыдай дамымай жатқанда бірінші сезіп адамға сигнал бере бастайды. Душадан сигналдарды қабылдамаймыз ба, сезімдерді бұқтырып тастаймыз ба, тұншықтырып тастаймыз ба, бізде ол телада орын алады, адам ауыра бастайды. Телада түрлі аурулар немесе теланың ауырлығы пайда болады, зажымдар пайда болады былайша айтқан кезінде. Енді осында выгораниядан шығу жолында нақты бірінші выгоранияны қабылдадық, одан кейін барып бізде соған сай проблеманы задача етіп, проблема тең проблема емес, проблема тең задача, проблема равно задачаға. Вот сол кезінде сізде нақты проблеманы қабылдадыңыз да әрі қарай оны тапсырма етіп шығардыңыз деген сөз. Бұл коучингта өте көп қолданылатын методтардың бірі, әдістердің бірі. Бірінші қабылдау, кейін барып оған сай проблеманы проблема емес, именно задача етіп әрі қарай соған сай жұмыс жасау. Жаңа айтып жатсыз ғой, мен өзім шыға алмаймын, басқаларға жүгінемін, күйеуіңіз көмектеседі, әрине жақсы, бірақтан именно специалист болғаны ол вообще супер өз саласы. Потому что біз әйел адамдар күйеуімізге барлық сырымызды толық ашылып айта алмауымыз мүмкін. Кейбір жерде осын қалып қояды. Не үшін психолог керек, не үшін коуч керек адамға? Себебі барлығын ашылып, мынау теладағы зажымдардың барлығын, телада қалып қойған сөздер, санада қалып қойған сөздердің барлығын екінші жаққа қарай жіберу үшін, яғни босату үшін.
Бізге мамандар обязательно қажет. Еще маманның опыты бар ғой. Сен даже өзің білмей тұрған нәрсені, ол сенен көріп, оны түсіне алады. Я маман таңдауда да өте маңызды, ол маманның білімді болғаны, сондай-ақ опытының болғаны. Мысалы үшін мен өзімде түрлі, қазір мен психологым Италияда тұрады. Ол кісімен біз міне 4 жыл болып жұмыс жасаймыз. Ол кісі мен уже біледі. Кейін мен ана психолог, мына психолог деп жүгіре бермеймін, именно сол адаммен жұмыс жасаймын. Басында проблемалар болды, так как ол кісі біздің менталитетіміз білген жоқ. Бірақта мен өзім осы психологияны зерттеп оқып жүрдім де, қазір менің де психологиялық білімім бар. Зерттеп жүрдім де, мен ол кісіге айтатын, вот, сөйлескен кезімізде біз менталитетте мынандай нәрсе бар деп мен ол кісіге ескертіп қоятын. Қазір ол кісі Қазақстанды күшті біледі. Біздің менталитетті күшті біледі. Вот, сондықтан да бұл жерде маманның опыты, маманның именно сіздің душаңызға жақын болғаны. Даже кейбір кезде опытқа да қарамайды. Мысалы үшін, о, менде қаншама жылдық, 40 жылдық, немесе 10 жылдық, немесе тағысын-тағы жылдық опыт бар деп айтады. Бірақтан, егер де адамның душасы, оның типі, оны қаламайтын болса, натурасы қаламайтын болса, онда ол адамға баруға кеңес бермеймін. Наоборот, натурасы кімді қалайды, сол адамға барған дұрыс. Именно осындай коучингта, именно психологияда, жан туралы ғылымды зерттеу барысында. Келесі сұрақ. Менің өте жақсы көретін сұрағым ол дене, сана, жан үндестігін қаншалықты сақтайсыз? Жалпы гармонияға сенесіз ба? Гармония дегеніңіз не? Ол жетін нәрсе ма? Деген секілді. Қалай ойлайсыз, Салтанат ханым? Гармония. Гармония әрине. Елестейді көзіңізге. Бар. Гармония десе, прям бір какой-то еркіндік, рахат, бір сондай. Күшті бір босансаң. Қай жақта жүресіз гармония десе? На пляже. Вот. Мен жалпы путешествияға жақынмын. Супер. Иншаллах, осы субота Бразилияға бара жатырмын. Супер. Вот. Яғни, гармония деген кезде, жалпы конкретно өзіме келген кезде, мен денемен жұмыс істеуге ленивый адаммын негізі. Как она есть айтайын. Мен андай фитнес, бірдене, шірдене, и еще диета дегенге вообще қиын маған. Олар басқа массажистердің нелер көмегіне жүгініп, то есть денемді в тонусе ұстау үшін міндетті түрде жаңағыдай витаминный коктейль не, то есть арнайы мамандарға барып, метабади деген сияқты клиникаларға барып, қанды тапсырып, соған маған керек емес, керек жетіспейтін нәрселердің бәрін соны ішіп, құйып аламын. То есть, менің денеме деген уходым, в основном, массаж. Подход к телу – это массаж и здоровье, то есть, лечение моего здоровья. Психологический фон у меня всегда – это номер один орында тұрады. Уже бірінші орында? Да, бірінші орында тұрады. И мен так-так мықты жерімде сол деп білем өзім. Разум, душа. У меня в основном в один разум. Это я обязательно очень часто учусь, читаю, развиваюсь в этом плане. И душаны, то есть это рухани практикалар, это, конечно же, намаз, зикр, хадж, умра. То есть сол нәрселермен поддерживаю. Ендіше, мұндай сұрақ массажға қатысты. Массаж жасатқан кезінде денеңізде қандай сезім болады? Массаж бен фитнесті негізі салыстырмаймыз. Понимаю, иә. Сіз жаңа айтыңыз, тело деген кезінде на самом деле телоға қозғалыс керек. Иә. Ал сіз қозғалысты өзгенің жаңағыдай... Нет, мен қозғалысты жүрумен не аламын. Если есть возможность, если уақытым тығыз болмаса, я всегда хожу пешком. Супер. Жүру ол вот, бізге да. Өте күшті. Себебі біздің табанымыздың астында 70 мыңнан астам нервное окончание бар. Біз жүрген кезінде бізде толықта энергия көтеріледі. Жүру ол бізде нақты көп спорттан тауға шығу, түзу жүру үшін екі қолыңызға таяқ ұстап жүрсеңіз вообще супер. Именно тело кезінде сізде, яғни жүру арқылы жаттығасыз. Ал душа? Душа это психология. Психология. Да. И разум это обучение. Психология дегенде логос, ғылым, білім, бірақ бұл жерде көбінесе психологияда техникалар туралы. Проработки. Иә. Ал больше осы жерде бір нәрсе айтқым келіп тұр. Душа десе бізде көбісі психология деп ойлап қалады, соны мектеп қояды. На самом деле душа это руханилық. Былайша айтқанда адамның жан қалауларының орындалуы.
жан қалаулары орындалса, сәйкесінше ол душасы еркін. Сол үшін кешегіде маған терапияға бір кісі келді, сол айтады. Маған осында бір танымал адамды айтты, осы кісі блогында айтқан кино көрме деп айтты, содан кейін мен кино көрмей қойдым дейді. А бірақ ол кісі кино көргеннен ләззат алады, рахаттанады. Ал содан кейін мен айттым, егер де сізге ол рахат сыйласа, неге белгілі бір көлемде көруге өзіңізге рұқсат бермейсіз? Былайша айтқан кезде сырттан келген барлық мынау болмайды, мынау болмайды емес, именно душаның қалауларын орында осы именно разум, тело, душадағы душа туралы. Яғни қалаулар. Оған қоса жаңа сіздің намаз, зікір жасаңыз, оның барлығы осы жанның тыныштығына келеді вообще супер. Ну и путешествие для меня это душа. Я путешествую, это разум, тело, душа. Да. Мен шетелдерде ретрит өткіземін, Мальдивада өткіземін, Египетте өткіземін. Ол прям путешествие бізге, біз үшін разум, тело, душа. Үшеуде, потому что сіз барасыз қой. Жүресіз, шомыласыз, дене бар. Санаңыз информация алады, кругозор кеңейеді. Еще жан қалайды, прям вау, круто, пляжда жүреміз. Гармония біз үшін деген секілді. Супер күшті. Әшер ханым. Негізі, я барлығын бірде алып жүру керек негізінде, бірақ мен өте-өте мектеп кезінен спортқа жоқ адамын. Баяғыда физкультурада екі алып отыра беретін, күліп, ше, бәрібір соңын түртке шығарасыз қой деп ше. Сол сияқты маған жолдасым айтады, Асел, сен өте несі, мен бір қазір 4-3 этажға мен қазір лестницамен өзім көтерілмі, мен уже өкпем өшіп қалады. Бұл болмайды, сен денсаулығыңа ертең жасың 30-қа 40-қа жетіп, сен өте несе қаласың, ауырып қаласың. Жаңағыдай активный демалыстарға шығып тұру керек деп айтады, жаңағы лыжыға деген сияқты шымбұлаққа. Тырысамын арасында енді всегда емес. Осы жылда енді ниеттеніп жатырмын, ертең бастаймын деп жоқ, ершектің ертең өтпейді деп қалжын, бірақ ниет бар осылай жүріп тұру, әрине жаңағыдай дене тұрғысында енді қалайсыз, былайша айтқанда мақсатыңыз бар, иә? Мақсатым бар. Аха, жан тұрғысында қалай өзіңізді, жаныңызды қалай энергияға толтырасыз? Ішкі жанымды ма? Мен оны құлшылықпен толтырамын. Мен психология темасы маған ұнайды, бірақ мен оны қатты қатты разбираться істей алмаймын, ішіне разбираться қалай болады, қатты мен істей алмаймын, оның үшін түсінбеймін да енді былайша айтқан, но таңдаған, өзімді ішіме үңілген, өзімді таныған, кішкентай бала әселге үңілген, сөйлескен, ол маған ұнайды. Ол да маған кәдімгідей мықты өзіме мотивация береді ше, өзіммен сөйлескен кезде. Ал в основном былай ол алқа құлшылық ету. Ол жаңағы жиі-жиі умраға бару, солай менде обновление болып тұрады, сияқты жаңарту деген сияқты. Сосын қалай? Разум ба? Разум. Сана тұрғысында. Сана тұрғысында, мысалы не бар оған? Сана тұрғысында менде жаңағы психологтардың, жаңағы белгілі бір инфобизнесмендердің сабақтарын алып, қазір менде ағылшын тілін үйреніп жатырмын офлайн түрде. И маған ол кәдімгідей не береді? Жаңа разум ба қалай еді? Иә, саналы тұрғыда энергия береді. Былайша айтқан кезінде адам қандай да бір іс-әрекетті бастар алдында оған осы үш нәрсе керек. Осы үшеуі бірдей болып басталған істің аяғы ол өте артығымен эффективно болады, артығымен нәтижелі болады. Сіздің жаңа ағылшын оқып жатсыз, ол санаға келіп жатыр. Ағылшынға курсқа барып жатырсыз, барып іс-әрекет жасалу керек, практика жасап жатырсыз. Сәйкесінше сізде тело да қосылып жатыр. Қозғалып жатырсыз қой, себебі сіз немесе жазып жатырсыз, қозғалыс қой, тело қосылып жатыр. И плюс жаныңыз шынымен де қалайды ма ағылшында? Мысалы үшін мен қазіргі уақытта 5 тілді меңгердім. Меңгердім дегенде ағылшын тілі менде еркін. Шетелдерде оқимын, қазіргі уақытта ағылшында оқимын, дистанционно Ресейде оқимын. И осы тілді үйренуде маған прям өзімде бір атақ менде тілді үйренуге қабілет бар екен ғой деген емес, на самом деле маған өте қатты қиын болды. Наоборот, потом барып әрі қарай қалай үйренген тез болады. Италияда оқып жүрген кезімде итальянский үйрену маған оңайырақ болды, себебі мен ол жақта дене сана жан деңгейінде прям күнде жұмыс жасадым. Күнде адамдармен сөйлесемін, біреуден сұрайтын болсам да, бір нәрсе алатын болсам да соны ізденемін. Яғни іс-әрекет тұрғысында, жан тұрғысында, сана тұрғысында ол қозғалыста болып жүрдім. Ағылшын тілін үйренгіңіз келеді, бірақ сізге Англияға барып немесе жаңа Америкаға барып үйренген жақсы ғой, оңайырақ. Ал бірақ Қазақстанда болғандықтан, аз адам сөйлейтіндіктен сізге кішкене өзіңізге көбірек энергияны санаға жіберу керек. Бізде
бізде үш нәрсе бар, жаңа айтқан дене, сана, жан. Так как сізге дене тұрғысында, мынау біздің кругозорымыз, ортамыз, бізге барлығы денеге әсер етеді. Санаға әсер етеді, жанға әсер етеді. Сондықтан да, так как сіз қазір ағылшын тілін оқып жатсыз, бұл Қазақстанда сізге сырттан көмекшілер жоқ, тілді еркін үйренуге, жаңа барлығы ағылшынша сөйлеп жүрген жоқ деген секілді. Сондықтан да сізге именно сананы көбірек жұмсау керек. Курсқа барған кезінде, жазған кезінде теланы көбірек жасау керек. Потому что жаныңыз қалып тұр. Кейін жанға қалауға сіздің нақты мақсат болғаны. Жоспарлы түрде жүрем деп айттыңыз ғой. Жоспарлы түрде жүргенде мақсатыңыз сізге прям рахат сылау керек. Мен я хочу Америкада тұрғым келеді. Еркін сөйлесіп жүргім келеді. Прям сол сезім сізге жаныңызға энергия береді. Айтады ғой, мынау разум, тело, душа үшеуде бар, бірақтан именно душа бізге цельға жетуге көмектеседі. Жаңа біз талқылап өткен сүйікті істеп айттық қой. Сүйікті іс бірінші орында, себебі оны біздің жанымыз қалап тұр. Сүйікті ісіңіз сіздің бірінші орында. Оған сай жұмыс істейсіз, бірақтан егер де сізде ол жай ғана шынымен де сіздің сүйікті ісіңіз болса, Алла Тағала бізге береді. Себебі біздің жүрегімізде ол душамыз, жанымыз, ол жаратушымен байланысты, Алламен байланысты. Яғни сұраймыз біз жүрекпен. Сондықтан да сүйікті істің болуы әр салада ол өте маңызды. Ал енді энергия, бүгінгі біздің подкастың негізгі мақсаты осы, сіздерді тыңдадым. Нақты жетістікке жетуде өздеріңіз сүйікті істеріңіз болғандықтан көп жағдайда жеткенсіздер. Иә, кезінде бір выгоранияр болды. Алайда ең негізгі мақсаттарыңыз жаңағыдай белгілі өз миссияларыңызды орындау болды. Миссияңызды орындау болды. Миссияны орындау барысында, немесе қандай да бір кәсіпті дөңгелету барысында бізге әрқашан үш нәрсе керек, ол дене, сана, жан. Дене тұрғысында кәсіпке қатысты сіздің іс-әрекеттеріңіз, амал іс-әрекеттеріңіз, қозғалысыңыз болса, екінші жан, сіздің қалауыңыз. Егер де бизнес тек қана мен аламын, так, мен бүгін тек қана сатамын да ақша аламын, маған берсін, жаңағыдай бұлар маған беру керек, бұл трендовый зат, қандай күшті трендовый зат болса да, или там услуга болса да, тек қана мен аламын деген жүректе сондай бір ниет болса, сәйкесінше адамда не істейді, ол өтпейді. Ал егер де адам, сіз айттыңыз қой жаңа, мен қаншама уақыт психолог болыппын, оказывается, ол тағала сізге беріп жатыр. Сізде айтасыз, мен жай ғана жасадым, үйдегілер ұнатты, сәйкесінше әрі қарай сіз оны дөңгелете алдыңыз. Бірінші орында бұл жанның қалауы болды. Бірінші орында сіздерде мен алайын, мен осыған көмектесейін, мен алып алайын деген ой болған жоқ, мен берейін, көрсетейін деген. Яғни беруді фокусқа қойған кезінде сізде Алла Тағала ол қаншама есе етіп артығымен беріп жатыр. Разум, сана тұрғысында. Сана тұрғысында бізде сол саланы зерттеу, білу, дамыту, дөңгелету, ол біздің именно кәсіп болсын, қандай да бір дамытқыңыз келіп отырған зат болсын, ол өте маңызды осы үш нәрсені қолданып отыру. Біз сіздермен талқыладық, дене, сана, жан деңгейінде қалай адамда энергия болатын, сол бұл энергия не екен. Енді қалай ойлайсыздар, сіздердің ойларыңызша қандай адам жиі жетістікке жетеді? Бір мақсатқа қойды ма, соған бір қайта-қайта қайтып отша? Орала беру, жасай беру, да? Жасай беру, аха, тұрақтылық. Аха. Сол арқылы Аллах Тағала міндетті түрде жемісін береді деп ойлаймын. Бірақ я этого қалай болсын добьюс деп емес, Аллахтан хайырлы түрде, көркем түрде, мен үшін хайырлы болса, осы жетістікке жетуім нәсіп ет деп, до конца вот именно осы хайырлы деген сөз маңызды да. Мысалы инстаграмда, допустим, ахват сторис несі көтерілсе ғой деп прямой сұрауға болмайды деп ойлаймын да. Аллах Тағала бір қорқамын да, бір сынақ беретін сияқты, вот сен өміріңді таң қалатын, бүкіл адам қызық болатын, мысалы білмеймін, біреудің өлімі деген сияқты, құдай сақтасын да. Бірақ вот именно ахваттың көтерілген кезде любой нәрсе сұраған, не нәрсе қалайсың, сол кезде именно хайырымен сұраған дұрыс деп ойлаймын. Мен бұрын жылап қалатын, қоям деген сияқты, и мынаның сыртына допустим, мына сұқ жасасам, сыртына тастайды, сыртына қағаз жапсыра салып, торт деп көрсете салған ес деген сияқты. Бірақ оның артында менде қаншама еңбек, қаншама ұйқыс түндер болған кезде адам сыртқы несі көре салады да, и солай сын айтады. Мен түсінемін, олар менің оқырмандарым емес, сырттан келген адамдар, мен оқымдар жазбайды. Сол үшін процесін көрсетемін. Бірақ кезінде белгілі бір адамдар солай оқырман болып келді ғой сізге.
иә мен де солай деп ойлаймын бір именно сенің яғни мына жерде сенің түпкі мақсатың бар и ана жерде мынау былай дейді мынау былай дейді соған қарамай яғни бұл ниет қалай кім үшін алла разылығы үшін не адамдарға не пайда береді саған не пайда береді яғни халал дұрыс адал деп айтайыншы иә яғни адал бір не болатын болса таза бір түзу нәрсе болатын болса онда неге жасамасқа иә аллах тағала өзі айтады ғой яғни сіздің жетістікке жетуіңіздегі негізгі фокус қоя алатын нәрсе ол тұрақтылық қандай да бір негатив болады түрлі хейттар болады оның барлығына қарамай тұрақты өз қалаған діттеген мақсатыңызға жету енді осы қалаған мақсатыңызға жетуде сізге как блогер ретінде сұрақ қойғым келеді құндылықты жеткізуде нені көбірек қолданасыз санаңызды ма денеңізді ма жаныңызды ма процесті қолданамын жаңағыдай сол жақта болып жатқан мысалы сол құндылықты жеткізу үшін мен мысалы просто инстастористе болмай бірден міне тірді торт деп шығара салмаймын әрбір процесті қалай менде қиын болып жатыр немесе оңай болып жатыр қызық немесе қызық емес то есть қызық болғанда қалай болады қиын жылағың келіп ішкі ол көңілді болсын жаңағыдай жылағың келіп тұрған любой нәрсе эмоцияны мен солай жеткіземін сол кезде адамдар кәдімгі қандай нәтиже шығады деп күтіп отырады сол жерде нені көбірек қолдандыңыз денеңізді ма санаңызды ма жаныңызды ма иә бұлар бір бірімен біртұтас болатын және де бір бірімен өте қатты байланысты нәрселер бірақтан проценттері болады ғой примерно денені қанша процент барлығын да қолданамын иә денені вот жасаймын енді қолданамын текст жасаймын деп па ал санамды ойланамын торт жасайсыз еще жасағанда жасаймын аха и жаным қалай ма бұл нәрсені яғни екіжүзділік болады ғой бір өтірік жаңағы түйедей де қалай түймедей де түйедей етіп ше олай емес вот жаным вот нені қалайды не нәрсені айтқым келіп тұр сол нәрсені істеуге тырысамын жеткізуге тырысамын жаныңызды денеңізді қолданыңыз сана қаншалықты қолданылады сана құндылықты как блогер ретінде құндылықты жеткізу үшін санаңызды қалай қолданасыз қай жерде сізде сана рөл ойнап тұр санада менде шынымен де вот реально ойланамын мынау айтады ма біздің елімізге мен қалай бұны прям тик токты жаратындай рилсті жаратындай етіп шығара аламын деп мен оны ұзақ ойланамын өзім ғана емес командамызбен ойланамыз оны түсіретін адам бар көмекшім бар жолдасым бар деген сияқты барлығымыз ойланып мынау трендте мынау хит болады мына бүйткен кезде осылай эмоция шығуы мүмкін деген сияқты солай біз санамызды қолданамыз все супер салтанат ханым сіз ше сұрақты қойыңызшы жаңа бір күшті жауап келіп тұр да ұшып кетті я не успела поймать сіз айтқанда сондай болады қабылсын айтпасам депші жетістікке жететін адамда нақты қандай қасиеттер қабілеттер болу керек болат жаңа келіп тұрған нәрсе ұшып кетті не істейміз ал енді кетті примерно так бұл жерде мен қазір психолог ретінде кішкене что не надо айта кетейін давайте пока мы с этого начнем потом посмотрим может что-то придет еще жаңағы успех успеть деген сөзден шықты дедік қой жетістік жету деген сияқты нәрсе да бір нәрсеге жету бірақ жету деген кезде ол нәрсе тұрып тұрған нәрсе болуы мүмкін и жылжып бара жатқан нәрсе болуы мүмкін то есть например кейде ойлайсың ғой мысалы мен тау мына тұрған жер мен қазір тез 15 минутте жетемін дейсің бір қарасаң алыстап бара жатыр бір қарасаң алыстап бара жатыр то есть яғни ол көзге көрінгендей оңай болмауы мүмкін иә сол сияқты кейбіреулер әсіресе ішіндегі мен психологиялық тұрғыдан айтсам көп травмалары шешілмеген адам невротик адам жетістікті жету деген сөзді успеть деген нәрсені успеть все и сейчас и сразу деп ойлайды да то есть вот надо и это успеть и все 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 успеть и ол сол успеть успеть етудің жолында то есть он пытается все успеть он разрывается уходит в негатив какой-то это и выгорание и депрессия и у меня не получается деп жарты жолдан тастап кету там и так далее это все потому что он пытается успеть все и сразу наверное бұл жерде бір жаңағы жетістік по-настоящему вот успеть это жаңа мен айтқандай в потоке жүрген кезде жан жақтан келген нәрсені ты просто вылавливаешь и делаешь уже спокойно то есть сұрақ қараңызшы осы жерде егер де адамда травмалар көп болса қандай да бір денеде зажымдар көп түрлі блоктар бар шектеулер көп ол адам қалай жаңағы белгілерді қабылдайды ол адамдар қабылдай алмайды ол как раз он в том то и дело что біреулерден осындай подкасттардан бір жерден жетістікке жету это быстро успевать это вот так делать деп ойлайды да и сол нәрсені один в один қайталауға тырысады но ол болмайды неге себебі оны жасап жүрген мысалы тот же самый марғұлан сейсенбай да ол
ол көп деген неше түрлі нәрселерден өтіп, и қазір оның бұны жасау үшін басқаша объемы бар деп айтайыншы. Ол мысалы объем, мысалы мынандай кішкентай бір стакан, а біреу үлкен бір бочка деп айтайық, или даже не, да, цистерна деп айтайық. Яғни ол адам сол объемға жету үшін өзін талай бүйтіп кеңейтті, бүйтіп үлкейтті, да? То есть ішін, во-первых, жаңағы кейде стакан болса да, ішінде мынау 100 миллиграмм ба, ішінде тек қана 50 миллиграмм сиятын ғана несі капасити, то есть объем болуы мүмкін, да? Ал, я, ал не, неге? Себебі ішінде мусор жатыр астында, тасы жатыр, бірдеңесі жатыр, керексіз нәрсе. Соны шығарып, хотя бы осы объемды как она есть қолына білу керек. Яғни психология осы жерде, менің ойымша, как раз осы тасты шығару, тазалау, объемыңды неғылу, и содан кейін ақырын-ақырын уже объемды өсіруге жұмыс істейді деп ойлаймын. Мен өзім солай деп, маған солай көмектесті. Вот. И вот успеть — это не про невротизм. То есть не прям все успеть, хватать все сразу туралы емес, а вот ақырын-ақырын өзіңнің шамаңды біліп жұмыс істеу деп білемін мен. Әрине, бұл жерде мысалы үйде отырған многодетная мать, мысалы, там бір баласы бар әйелмен бірдей бола алмайды. Оның жаңағы жұмсаған күші, істеген іс-әрекеті, барлық нәрсесі өзінің шамасына сай болу керек. Әркім өзінің жаңа несін, реально өзінің картинкасын, как она есть, көре білсе, трезвость ума дейін ба? Вот осы нәрсе негізі өте маңызды деп. Как она есть, бар ол. Да. Да, мойындай білу. Выгорание дома, выгорание дома. Мен өсіп жатырмын ба, өсіп жатырмын. Так, өсіп жатқан кезде де менде тәкаппарлық кетіп қалмау керек. Сол кезде әлсіздік керек адамға. Например, да? Ол қаншалықты өсті, өсті, бірақ оған бір әлсіздік керек. Келесі бір деңгейге өсу үшін деген секілді. Сол сияқты әр нәрсені қабылдауы, сіздің айтуыңызша, әр нәрсені орынды білуі, мойындай білуі, да. Иә, мойындай білуі, признание былайша айтқан кезде, күшті көмектеседі. Да. Жетістікке жетудегі нақты нәрсе сіз үшін? Нақты нәрсе — это вот, наверное, вот понимание настоящего положения дел. То есть өзіңнің дәл қазір қандай дәрежеде, қандай жағдайда екеніңді түсініп мойындай білу. Қандай да бір иллюзиясыз, да. Қандай да бір қиял ғажайыпсыз, қалай бармын, солай қабылдай білу. Енді мен осы жерде бір қосымша сұрақ қойып кетейін. Рахмет жауаптарыңызға. Мысалы үшін, қазір мен желіде көп байқаймын, қазақ аудиториясында, тіпті орыс аудиториясында де барлығының сторителлингі былайынан. А мен осындай, мен төмен-төмен болдым да, кейін барып мен вау, бір күні күшті болып кеттім. Не, бір күн емес, жаңағыдай, мен осылай-осылай жұмыс істедім, да. Сторителлинг А точкасы мен Б точкасын барлығы айтады да, и аудиторияға, бірақ оны осылай жеткізеді, что мен болдым, сен де осындай боласың деп жеткізеді. Осыған қалай қарайсыздар? Ну, это же один из инструментов, да, то есть, да, ты өзіңнің жолыңды болған нәрсені, ешкім ойдан шығармайды ғой ол нәрсені, мысалы, болған нәрсені, как она есть, айта білу. Во-первых, оны бәрі істей алмайды, оған бір не керек, смелость керек деп ойлаймын, потому что, мысалы, болған қиыншылықтарды еске түсіру, оны мойындап айта білу, мен жиі наоборот осыны айта алмаумен кездесемін, это раз. Во-вторых, әрине аудитория ол бәрін негізі бұл сторителлинг, это вообще как бы из сказкотерапии алынған нәрсе ғой негізі. То есть что такое сказкотерапия? Это когда есть какой-то герой, ол бір қиыншылыққа түседі, сол қиыншылықты өзінің бойындағы бір қасиеттермен жеңеді, соның арқасында ол белгілі бір нәтижеге шығады деген сияқты, или там какой-то бір подарок, сыйлық алады деген сияқты. Яғни жалпы адамға осы жаңа сказка, то есть story, то, что мы рассказываем, история наша, она, по сути, как бы задумывается, что она даст мотивацию. То есть желание, что увидеть себя в точке А и увидеть себя в точке Б в своем желании. То есть это на самом деле как бы нужно, чтобы люди это помогали. Людям это помогало. Ал егерде былай алсақ, то есть, например, кейбірлер бұны жалпақ түрде жеткізеді. Яғни сіздің сұрағыңыз сода, иә? То есть, мысалы... Менің сұрағым, сіздер просто қалай қарайсыздар бұған?
Нормально. Это инструмент. Да. Это инструмент. Да, вариант из сказкотерапии, да. Мен өте жақсы қарайым. Өткен өзім солай жасағам деп. Я шынмен десен, ол өзінің аспандағы біреу, а, ана жерде жұлдыз қанып, өткен деп, өткен деп айтсаң, ол реалдық жатпайды да. Сендер де істей аласыңдар, жұлдыз деген Италияға шығып жүр, үйтіп жүр, бүйтіп жүр деген сияқты, ол болмайды деп ойлаймын да. Сен өзіңнің өміріңмен, ешқандай аспаннан емес, аудан емес, өзіңнің өміріңді ала тұра, сен, я, мен өте жаңағыдай төмен отбасыдан шықтым, әкесіз өстім, үйттім, сүйттім, отношение болмады, үйтпеді, бірақ мен осындай инструмент арқылы үйттім, бүйттім, сүйттім деп өз нәтижені көрсету арқылы үйретіп, неге үйретпеске, неге оларға мать, сондай именно сондай выгорание жүрген, сондай бір миларында қаншама сұрақ белгісі бар адамдар жүргендерге неге сол запросты ашып беру, неге бір өзіңнің септігіңді тигізбеске деп. Все хорошо. Енді осыған қатысты тағы бір сұрақ, трендке қатысты. Қазіргі уақытта тренд жаңағыдай түрлі адамдармен жұмыс жасап, инстаграм желісінде байқап анализ жасағанымда мен тағы да бір нәрсені байқадым. Ол адамдар өздері кезінде пахать етеді. Осында қыздар, енді қыздарымыз ғой мына жерде, әйел адамдар, қыздар өздері пахать етеді, сондай бір от души жұмыс жасайды, а бірақ кейін айтады, сендер осылай оңай ақ күшті ғана бола саласыңдар, давайте женская энергияны көтерейік барлығымыз деген секілді бірнеше адамдар көздеріңізге елестеді, дұрыс па мына жерде? Сол секілді осыған қалай қарайсыздар? Негізі мен ондай нәрсеге я говорю как есть, то есть мен в основном солай айтам, что ол қыздар конкретно жұмыс істеген и сосын до них дошло что-то. То есть они что-то восприняли, да, они что-то восприняли. То есть они реально пахали, они поняли, что это сложно, а потом до них вот в какой-то момент жаңағы миде разблокировка произошла, что можно это все делать легко. То есть негізі бұны психологияда анимус деп айтады, то есть внутренняя женщина, внутренний мужчина, в работе всегда включается анимус, то есть внутренний мужчина. И по-любому хочешь, не хочешь, работающая женщина, она работает через мужское поведение. Это жаңағыдай организация, это отстоять свои границы, это донести ценность продукта, то есть это все на самом деле через вот мужские черты характера, да, он Настя была. А потом в какой-то момент они, когда вот этого своего мужчину проявили, они поняли, что теперь нужно проявлять женскую часть. И как бы сосын соған назар аударып, сол жағын ашуға аша бастады, и вот оттуда увидели, что оттуда тоже можно было. То есть можно было не вот так впахивать, а вот так. И, но мен оған не то чтобы карсаман, немножко критично к этому отношусь, потому что на самом деле, действительно, ей помогло вот безопасно разбудить свою женщину то, что она пахала. То есть, когда она заимела какую-то, допустим, финансовую подушку, каких-то ол осы жұмыс арқылы біраз нәрсені бойында таратқасын, то есть уже негативтерді не шыққасын, когда у нее появилась вот внутри сильный мужчина, который защитит уже эту девочку, вот со кезде ғана уже ол ашыла бастады, да? То есть сразу үйде отыр да, сен сразу қыз бола қал, андай извиняюсь, там 5 теңге табатын жігітіңнен Мальдивы сұра деген сияқты, это уже нереально, это уже не соответствует действительности, и мне кажется, тут нужно доносить по-другому. Мәселе доносить еткен дете поле. Супер, супер, хорошо. Менде негізі жаңағы сіздер бірінші сұрағым болды ғой, қалай сторителлингке қарайсыз деп. Ол кезіндегі де осы грань бар бізде, тонкая грань бар, кішкентай ғана доносить ету. Мен жасадым, жасағыңыз келсе жасаңыз, адамда таңдау болу керек. Давайте жасаңдар, 3 минут қалды продажаға, 2 минут қалды, или там бір күнде жабылады деген секілді болса, вот ол кезде мен де критично қараймын ондай нәрселерге, потому что ол жасаған нәрсені ол адам олай қайталай алмайды. Салыстырмалы түрде, я ол курсты оқып, мүмкіндіктерін ашады, кругозорын ашады, жаңа білім алады. Но ол бір ғана курспен шектелмейді ол нәрсе. Вот, а бізде қалай көбінесе жеткізеді, блог жүргізген кезінде, сіздерге блог қатысты болғандықтан сұрап отырмын мұны, бізде көбінесе, мен осылай болдым, сен де осылай боласың, деген секілді. Доносить ету, бір тонкая грань бар сол жерде,
таңдау қою керек ол адамға былайша айтқан кезде. Жақсы, екінші сұрақ қоралайық. Сіз қалай қарайсыз? Нақты барлығы да жаңағы әйел адам пахат етті, етті, етті. Бір күнде сендер медитация жасап, немесе сендер тек қана дыхательный упражнение жасап, күшті болып кетесіңдер деп айтқанға. Бір күнде, ну, примерно, да? Или там сіздің жағдайыңызда ол болуы мүмкін. Давайте сендер мен курсымды оқисыңдар, ол күшті болып кетесің. Мен негізі ол нәрсеге былай толықтай қарсымын. Мен айтпаймын, жаңа айтып атсыз ғой, именно жаңағыдай пахат етіп атсың, и сен қазір жаңағыдай белгілі бір медитация, белгілі бір жаңағыдай болады ғой, іштеңе істемей қалу, расслабься деген нәрселер болса, онда әрине ода чудо жоқ та. Но именно бірақ тор саласында... Так, түсінбей қалдым мен жерден. Мысал үшін, мен сұрағым қайталап қояйын, я? Сіз торт пісіріп жүрдіңіз, 5-ші жыл дедіңіз ба, 6-ші жыл дедіңіз ба? Жүрдіңіз, сөйтіп сіз жаңа Louis Vuitton, Dior алып жүресті. Кейін бір күн айтасыз, қыздар сендердің де Louis Vuitton алғыларың келе ма? Мен курсымды алыңдар дейсің. Ну, примерно. Сонда осы жер, осыған қалай қарайсыз? Бұл дұрыс па, әлде бұрыс па? Толықтай дұрыс емес, немесе дұрыс деп айта алмаймын. Ойыңыз. Жалпы, білмеймін, бір определенный бір өнімге, бір затқа байланысты сияқты меніңше. Мысалы, жаңағыдай бір әйел пахат етіп, үкіметтің жұмысында жұмыс жасап, 70 майлыға алып, и жаңағыдай басқа бір теріс нелер болды, жаңа қайтым болады. Типа, күйің жасасын, сен дым істеме, сен әйелсің, сен деген нәзік жандысын деп, меніңше ол адамның жалпы таңдау болу керек деп ойлап жасайды бақшы, адам таңдау болу керек, оның түсінетін жаңаға 5 теңге табатын күйі, и Мальдив қалайды, ол шынымен деді, мысалы, сен оказывается шариатта осындай екен ғой, оказывается сен осылай ету керексің ғой деп емес, наоборот, адам өзінің жалпылама айтуға болмайды деп ойлаймын, әркім өзіне бір жеке подход болады деп ойлаймын, жаңағыдай таңдау болу керек. Яғни осындай мүмкіндік бар, ол әрине кімнің қолынан келеді, келмейді, ол тоже адамның өзіне байланысты деп ойлаймын оны сені. Ойыңыз, яғни оған нормально қарайсыз? Нормально қараймын болғанда, прям нормально емес, негізі... Раздражает тоже, да? Кішкене солай. Өткені не да, андай? Қайтсам болады, әсіресе жаңағы әйел мен күйеу қатынасында өте көп деген түсінбеушіліктер жаңағы тіпті керек болса ажырасуды әкелуі мүмкін деп ойлаймын ол нәрселер. Потому что айтады, удобно еркекте әйел деп айтасыздар, сол сияқты вроде жұмыс істеп жүр, ақша әкеп жүр и кетті де өзгеріп кетті деген сияқты. Тоже отбасыға, ситуацияға қарау керек сияқты деп ойлаймын. Ну, в общем, ситуацияға байланысты. Супер. Бұл жерде әйел натурасындағы адамдар әйелдік энергияңызды қаншалықты дамытасыз? Әйелдік энергияңызды отбасыда ма? Или жалпы өмірде? Женская энергия, сіз үшін не ол? Қаншалықты оны дамытасыз? Ол өз-өзіңе уақыт бөлу деп білем. Жаңағыдай бұрын білмедім шынымен де осы соңғы бір 2 жыл болған шығар әйел өзіне қарау керек әйел бірінші өзін ойлау керек деген нәрселер түсіне келе мен шынымен де оны көптеген өзгерістер бар. Мен мысалы мен жеңгелерім бар, алысқа кетпей қояйын, е? Жеңгелерім, таныстарым, көршілерім деп қарайсың да, өздерін полностью ұмытып кеткен да. Бағаларды оқыту керек, үйтуім керек, мен өзім істеймін, өзім неғым кету керек деп жыртық киім киіп, жұмыс жасамай, солай болады, бір өзіне уақыт аз бөледі, почти бөлмейді да. Сол үшін мен айтам, көп деген жетістікке жетудің жолы, сен адам тұлға ретінде тануы, адам бірінші өзіне үңілу керек деп ойлаймын. Өзіне жаңағыдай кішігірім жаңағы сана айтасыз ғой разум ой сол жағынан да ол жаңағыдай массаж спа активный отдых пассивный отдых жаңағы маникюр салон деген сияқтыларға и және де ішкі өзіңе үңілу тоже жаңағыдай психологқа бару өзіңді тану зерттеу қосымша сабақтар алу өсу білім орта сол жаңағыдай яғни сен тек қана торт жасап жүріп міне мен қазір дәлелдеймін міне мен қазір осындай өсіп кетемін дамып кетемін нәрсе жоқ ол одан бөлек мынандай бөліп тұлға жатырды. Супер күшті. Салтанат ханым, сіз қалай, қаншалықты женская энергияңызды дамытасыз? Көңіл бөлесіз? Негізі, мен бұрын женская мужской деп ажыратпаппын, просто өзім деп білеткенмін. А вот мен қазір ғана осы ақпаратты прям вот женская и мужской деп бөліп жатырмын. Ал в основном, как бы, өзімді неважно, какую я себя вообще не принимала.
То есть мен постоянно жаңағы анау жеңгелердің қатарында болам, өзін ұмыт кетіп, бәрін тасып на себе, да, беременная все, там, все другим, но не себе деген сияқты. Сондай кездерде мен болғам өзім, поэтому мен ондай әйелдерді прекрасно түсінем. Олар не үшін солай жасап атқанын да білем, іштен білем, да, ол нәрсені. И менің бастапқы жаңағы өзіме деген вложенияларым, ол менің в основном обучениеме болған. И в основном мен қазір, допустим, 10 миллион, 5 миллион қанша болсын, обучениеге спокойно готов потратить, но мне до сих пор жалко, допустим, 2 миллиона на сумочку. Для меня это too much. То есть, не знаю, ол құндылықтарға байланысты ма, или ол шынмен мен ішкі девочкам әлі дұрыс дамымағанына байланысты ма, мен оны білмеймін. Женский энергия деген кезде я больше сейчас вот свою психологически работаю над собой. А так, конечно, если была чисто визуально, мысалы, женский, да, это вот работа со стилистом там, и так далее, там, визаж, макияж и так далее, ол нәрсені бұрыннан жасап жүрмін. Но по сути, я сейчас понимаю, что это был только внешний вариант. А іштен ол нәрсе әлі дұрыс дамымаған, мен әлі даму үстіндемін. И вот әлі де сол ішкі вот это вот сейчас только безопасно выходить моей девочке и быть вот по-настоящему собой. И быть... такой вот, хочу ерке, не хочу, хочу, не хочу, деп сөйтіп жаңағы өзім, да? Селкалар уже енді шығып жатыр. Да, да, да. Мен тағы қосам бола ма? Енді ойлаққан басын, типа, бәрі, ойбай, мына қыз спадан, салоннан шықпайды екен, деп, мен апарып редко барам, даже татуа, мен жай айтады ғой, маған 2 миллионға сумка алу қымбат, мен өзіме позорлық қылмаймын дейді, маған жаңағыдай, именно тұрақты, ойбай, бүгін мен маникюрға бармадым ғой, ту, бір осы айда қалып кеттім деген нәрсе, менде ол нормально негізі, ше, қатты болған, бейді, паника етпейм, бірақ маған сол нәрселер шымен энергиямды көтереді. Бірақ одан бөлек мен ең басын айтпаппын, ол үйдегі уют. Яғни үйде әдемі болып жүру. Мысалы, андай көп қазақтың қыз-келіншектері ғой, енді сыртты білмеймін, бірақ именно бізде қазақта үйде қалай бар солай жүре береміз да, сыртқа шыққан кезде бүкіл барымызды киіп барамыз да. А мен наоборот, бұрын сондай едім менде, потому что мен өзім сол нәрсені көріп өскенмін да, басқа қалай мынау таза новый киімді үйге киіп жүрген ес деп солай ойлайтын. Бірақ қазір мен соңғы уақытта именно жаңағыдай ой шо тағы да мегадағы үй киімге арналған үй киім арналған дүкендерден алып, мен соны жақсы көремін. Үйде әдемі болып жүргенді, үйде күтініп жүргенді, жолдасыма әдемі завтрак жасап бергенді, үйдің таза болғанын всегда емес, всегда болса мен наоборот керісінше құлдырап кетемін. Менде именно ресурс бар кезде, бүкіл жұмыстарыма галочка қойған кезде, именно осы нәрселер маған кәдімгідей күшті энергиямды көтереді. Все, супер. Мен тағы бір, именно женская энергия, мужская энергия қатысты психологияда алған білімді бөлісіп кетейін. Жалпы әйел адамды психологияда шексіздікпен көрсетеді. Шексіздік. Кәдімгідей, шексіздік ол, шексіздік дегеніміз, яғни тек қана процесс. Результат емес, барынша процесс. Ал ер адам ол осы шектеулермен, яғни шектеу дегенде бір қандай да бір мидағы шектеу деп ойлап қалмаңыздар, шектеу, яғни результаттың бар болғаны. Мысалы үшін, мына жерге көздеріңізге елестетіңіздер, А точка, Б точка. Мынау қыздың А точка, Б точкасы. Ұзынан ол процестен ләззат алса, энергиясы артады. Өзінің әйелдік натурасын сақтайды. Яғни айтасыз ғой, торт пісіргеннен рахат аламын. Адамдармен сөйлескеннен, алғысынан, алғыс айтқанынан рахат аламын деген секілді. Келесі ол ер адамға қатысты. А точка, Б точкасы болатын болса, онда сол үлкен А точка, Б точканың арасын кішкентай А точка, Б точкалармен әйел адам сызып көрсететін болса, онда ер адамның да энергиясы артатын болады. Оған қоса, бізде энергия тақырыбында, біз жаңада толық жалпылама энергияны қарадық, нақты бөлінет натурасын сай әйел ер энергиясы, соның ішінде мен сіздерге қазір бір суретті мында шығарып қоямыз. Туалеттегі суретті білесіздер ғой? Қыз ер деген. Треугольники, да? Иә, треугольниктер. Мысалы үшін, қыз үш бұрыш болса, ер адам нада үш бұрыш. Яғни, воронканың басы, біреу төмен, біреу жоғары қарап тұрады. Әйел адамда ашық ол қай жері асты. Сәйкесінше энергияны астынан алады. Асты жақ дегеніміз не? Материя, зат. Жерден, табиғаттан. Жоғарыға қарай көтерілді. Егер де ол әйел адамда қандай да бір травмалар, қандай да бір зажымдар болмаса, ода энергиясы жоғарыға қарай өте алады. Себебі ол денесімен жұмыс істеп жүр, дене расслабленная. Санасымен жұмыс істеп жүр, сана еркін, хаос емес қандай да бір. Жанымен, жанындағы қалаулар орындалып жатыр. Әйел бақытты болып жатқан кезде, ол өзінен сол энергияны өткізеді де, ал ер адамдағы сурет қандай болды? Жоғары жақта. Яғни ашық қай жақ? Жоғары жақ.
жоғары жақтан төменге түсіреді ер адам. Егер де әйел адам энергияға толы болса, ер адам оны қабылдай алады. Тағы да бір осы жерде тонкая грамма, егер де ер адамда адам ғой, одан да травмалар болуы мүмкін. Травмалар шамадан тыс көп болатын болса, немесе түрлі денеде зажымдар болатын болса, салыстырмалы түрде ер адамның әйел адамның энергиясын қабылдауы максимум болмайды. Салыстырмалы түрде аз дәрежеде болады. Сөйтеді де, егер де ашық болса, ер адамда энергияға толы болса, жоғарыдан келген энергияны айтамыз ғой, ер адамдар более духовный. Интуициясы жоғары деп айтамыз. Ал әйел адам көбінесе материяға жақын. Мысалы үшін бізге подарка берсе, салыстырмалы түрде бізге қуаныш. Путешествиен подарк десек, қандай рахат деген секілді. Вот, төменге түсіріп, ер адам өзінен сол энергияны өткізе алса, яғни төменге түсіре алды деген сөз ол. Сөйтіп жерге береді. Жер дегеніміз, яғни материалдық қайтадан. Әйеліне жаңағыдай сыйлық беруі мүмкін, әйеліне ухаживать етуі мүмкін, әйелінің барлық комфортын жасалады. Сонда бізде вот гармония. Яғни жаңа сіздерге қойылған гармония сұрағы осыдан шыққан болатын. Қаншалықты тұлға ретінде бірінші орында адам өзінің гармониясын сақтай алса, келесі бір тұлғаға былай жатқан кезінде бере алады. Подкаст пайдалы болды ма? Классно, рахмет. Күшті ма? Күшті, аха. Өте күшті подкаст. Өздеріңіздің бір ойларыңызды айтып өтсеңіз, е? Қорытынды алған инсайттармен қорытынды ой. Әсел ханым, сізден бастайықшы. Маған подкаст өте ұнады. Бұл менің жалпы 2023 емес, жалпы осы әлеуметтік желіде, YouTube желісіндегі алғашқы подкастым. Шақыртуыңызға үлкен рахмет. Өте ұнады. Жалпы энергия деген не? Тағы да өзіме көптеген өте көп деген ақпараттар алдым. Мен білмейтін өте көп. Қандай нақты бір инсайт алдыңыз? Мынандай екен ғой деген. Жаңағы сана, жан дүниесі, дене дегенде, соны үшеуін бірге алып жүрген кезде адамдар әлінар ұст болады деген кезде маған сол шынымен де біз бір жаққа әрекет қаламыз ғой. Рухани өмірде нормально, ана өмірде нормально, бірақ дененің несі аз болғаннан кейін маған бір сұрағыма жауап табылғандай болды. Сол жалпы осы каналдың көрермендерін тілейдім. Энергияларын сақтаңыздар, жоспарлаңыздар. Тәтті тағамдар көп жеңіздер. Өте. Өте көп, өте көп деген ақпарат айтылғандықтан мен шашыраң болып тұрды, нақты фокусымды қоя алмай. Оқырмандарыңыз көреді, оқырмандарыңызға тілек. Оқырмандарыма тілек етсем бола ма? Мен оқырмандарыма осы 2023 жылы енді басталды ғой, әлі қаңтар айы, әлі де өте кеш емес, вообще кеш емес. Осылай жоспарларыңызды жазып, мен өзімде мен аспаннан бір немесе әдемі сөйлеп қана қойған жоқпын, өзім реально практикада астырып жатқан и нәтижесін көріп жатқан нәрсені айтып бөлсім келіп тұр. Шынымен де біз энергиямызды Аллах тағала бәрімізге бірдей энергия береді 24 сағатта, и сол энергияны біз анау не дейді, мынау не дейді деп қарамай, ешкімге қарамай өз өмірімізбен өмір сүрсек, өзімізге үңіле білсек, бізде барлығы да супер болады деп ойлаймын, и көптеген жетістіктерге жетуге болады деп ойлаймын. Аллах тағала 18,000 ғаламшарды барлығын жаратқан кезде дәл сізге келген кезде аяп қалады деп ойламаймын. Сондықтан шектеулердің барлығын алып тастап, егер адал болатын болса, дұрыс нәрсе болатын болса, Алла разы болатын нәрсе болса, неге жасамасқа? Сондықтан осы каналдың көрермендері, мен оқырмандарым, барлықтарыңызға осы жылда табысты болуды, күшті жаңағыдай қандай айтсам болады, күшті әйел болуды, нәзік әйелді, энергиясы мощный әйел болуды сіздерге тілеймін. Рахмет көп-көп. Салтанат ханым. Иә, маған да жаңалық негізі осы үшеу бірден алып жүру деген нәрсе болды. Мен негізі провал жерімді түсіндім деп па, денем. Денем. Йогаға келесіз ғой. Постараемся. Жаңағы шеге терапияға алып шақырыңызшы. Нет, мен шегеге тұрмаймын енді. Мен де я уже пробовала. Маған келіп бір рет тұрасыз ғой. Кейін уже ай сайын келіп тұрғыз келеді. Серьез. Прикиньте, мен тұрып көрмегем. Бұрында осыдан бір жыл алдын мүлдем бизнес жоқ қыз келді. Қазір маған әр ай сайын келеді. Жеті корпорацияның президентімен жұмыс жасаймын. Олар топ менеджерлеріне тұрғызады. Ол не только мен шегеге тұрғызып қойдым емес, бізде метод бар. Проработка, каждый запрос, именно негативный травмамен жұмыс жасаймыз, и плюс одан кейін барып оның теласындағы сол, бізде телада зажымдар болады ғой, установка, былайша айтқан кезде арманға жету үшін дене, сана, жанды қолдануымыз керек сияқты, бізде негативный установкалар да бар, травмалар, ол да денеде, санада, жанда болады, денеде зажым күйінде, санада негативті установка күйінде, жаңада жанымызда қандай да бір бізде травма, сол бір ашыла алмайтын нәрсе болып тұрады. Сол сияқты бұл жерде именно үшеумен жұмыс істеу вообще супер күшті. Бұйырса сіздерді шақырамыз. Иә, окей, вот сол үш нәрсе маған қызық болып тұр қазір. Негізі көптен бері
ойда бар, сол нужно тело взять в руки, заняться чем-то телесным, деп ойлап жүрім, да? К тому же, көшкен жерде прямо біздің ЖК-ның астында тұр барлық жаңа нелер, но мен бармайым, бармайым жерге. Вот енді маған бір басқаша мотивация болып тұрған сияқты. Одан кейін маған ұнаған путешествие 3 в 1 екен. Мен каждый день путешествие ете беруге дайынмын. Вот. И жалпы энергия туралы мен басқаша, вот басқа ракурстан көп нәрсе естідемін, я. Мен, оказывается, энергияны бір жағын ғана білеткем. Қазір вот неше түрлі жақтарын біліп жатырмын. Это очень интересно. Да, да, да. Очень интересно. То есть, вот сіздің подкастыңыз, иншаллах, көбейе берсін. Оқырмандары, осындай санасын, саморазвитие жолында болған адамдар көбейе берсін елімізде. Сол негізі бірінші, вот мен өзім түсінгенім, өзімнің опытым арқылы, ал мен сана өсет, содан кейін уже басқа нәрсе өсет. Жаңағы, ол ақша болсын, энергия болсын, махаббат болсын, басқа нәрсе, ал мен сананың биіктігінен адамдар не басқа нәрсеге оңай жете алады. Яғни рухани даму арқылы өзін не қылу керек деп ойлаймын. Сондай оқырмандарыңыз, осознанный оқырмандарыңыз көбейе берсін. Сол оқырмандарға осы жыл сіздерге берекелі болсын. Барлық жақтан сіздерге, сіздер үшін не қажет болса, ең қайырлы жолмен орындалсын деген тілегім бар. Мен рахмет көп-көп. Ал ендеше осындай керемет нотамен эфирімізді, подкастымызды аяқтаймыз. Алайда біз подкастқа бір әдемі традиция, яғни дәстүр енгізгіміз келеді. Осы подкасттың астында әдемі комментарий жазған екі адамға, біз екі эксперт қой, екі адамға сіздер тараптан әдемі кітап болса. Өздеріңіздің, яғни тілектеріңізбен қолдарыңыз қойылған. Себебі бұны сіздің оқырманыңыз көреді, біздің оқырман көреді. Оны қалай жеткізем сізге, да? Мен байланыста болып, ертең бізден алып кететін болады. Қандай күшті идея ма? Күшті идея. Яғни сіздің сүйікті кітабыңыз, соған өз, яғни тілегіңізді жазып, әрі қарай қолтаңбаңызды қойып, бір адамға сыйласақ. Обязательно. Немесе сол адамға жазып, сізге қандай кітап сыйлағанды қалайсың деп сұрасам болады, иә? Давайте былай жасайық. Бұл жерде тұлға ретінде сізді көріп отыр ғой. Значит, сіз оған ұнайсыз. Ойлаймын, сіздің сүйікті кітабыңыз. Сізге ұқсағысы келетін адам болып тұр ғой. Ешқандай сіздің белгілі бір кітабыңыз, энергияңызды өзіне алғысы келетін адамдарға неге жасамасқа? Әдемі комментарий жазып, өзіңіз түйген инсайтты комментарийға жазып отырсаңыз, бізге мында Салтанат Мұрадова немесе Әсел Жұматайдың атынан сіздерге әдемі қолтаңбасы бар кітап слайдын боламыз.